жас шамасы біразға келген осы адам қыр қалар емес өзі бір сөз ұқпайтын сұмырай екен аңдағаны аңдыған бұл менің үлкен қалаға алғаш келгенім болған кезеді. газет журналдан жұмыс іздеп жүріп әрең дегенде осы жұмысымды тапқанмын осылайша күнделікті баратын жерім мен үйге келетін жолым бір жол ал мұны білетін мына көкжал қыр соңыма түсіп алған аяқ алып жүруден қалдым о баста ойда жоқта пайда болғанына таңғалатынмын тіпті ұрысып тастап өте шығып жүрдім алайда мұнымнан түк шықпады енді қайтсем екен сотқа арыз жазып көзін құртсам ба екен бірақ кімге не жазамын қайда жазамын оған менің сауатым жетпейді ал жеткені менде не жазамын бұл адам маған соншалықты не жамандық істеді түкте істеген жоқ қой тек танысайық үйіңізге жеткізіп тастайын деп қипақтағаны болмаса басқа сөз айтқан емес көлігіне қарасам жай жүрген біреу емес екені белгілі өйткені мына көлік қымбат көлік ол кезде маған көлік жүргізу түгіл түр түсін анықтау қайда алып қалаға ауылдан жаңа келген кезім өзім қаланың қызындай жалманып та тұрғаным жоқ қысқасы міне осы әкем қатарлы мына ақбастан қалай құтылсам екен қашанғы қашамын және де қайда қашамын онанда жақсы сөзбен айтып түсірейін деген оймен бүгінде жұмысымнан шығып жан жағыма көз жүгірттім әне ана бір тұрған ақ машина сонікі болса керек мен үлкен жолға жетем дегенше болмады қатарласа кеп терезесін түсіріп күнделікті әуеніне басты қарындас жеткізіп тастайын дейді иә иә деп тап солай деді мынау сол күнде кеп мені күтіп тұратын ақбас адам еді енді қайттым. аялдамаға жетем дегенше біраз жер бар ал жаяу жүргіншімен қатар жүрген көлікке кейінгілер сигнал басып үлкен көше бойы у болады ал мына ақбастың оған қарайтын түрі жоқ отырыңызшы деп жалынып келеді құдай жаша сараң бар ма сол мезет алдағы аялдамаға дейін отыра салам деген ой миыма сап қалмасы бар ма? мақұл отырайын бірақ анау аялдамаға дейін отырамын деп айтып салдым бұл сөзіме ақпас қатты қуанып кетті көлігінің есігін айқара ашып тоқтай қалды осылайша өмірімде жігітпен кездесіп көрмегенмен әкемде адамның көлігіне отырдым ал жаңа көлік жаймен деп жүріп ортаңғы жолға шықты да көп көліктер көпіріне қосылды міне осыдан соң сұрақ жауап басталды есімің кім дейді салмақты сабира дедім үнсіз қалып қуаныштымын қайдан боласың сұлуым дейді қайта қарап жезқазғаннан боламын дедім содан өзара әңгімеміз қыза түсті жезқазғанда болғанмын дейді кішігірім қала бірақ қыздары өте сұлу негізі қазақтың қыздарының бәрі сұлу ғой менің әйелім де өте сұлу келіншек деп барып тоқтап қалды мына сөзге төбемнен жай түскендей болды сол сәт неге екенін білмеймін тоқтаңыз тоқтатыңыз көлікті түсіп қалам деп айқайға бастым бірақ мұнымнан түк шықпады кешіріңіз деп кешірімді сұрап алған ақпасым, мен тұратын ауданға қарай жиіткіді не істеймін үнсіз ғана отыра бердім Іште ойлап қоямын қыз қырқын қуған еркенің ермегі болғым келмейді мынаның есі дұрыс емес бұл тап сондай адам қызындай қызға көз салған құлқының құлы болғыр біреу ақша не істетпейді дерсің қыз болғанда да қыпша бел қасы қиылған ойма қауыз қыз керек мен өзімді сұлумын демеймін бірақ маған сөз салмаған жігіт жоқ ауылдағы мектепте де онан қарағандыдағы колледжге оқуға түскенімде де қырындағандар көп болатын тіпті колледж басшыларының бірі оқуымды пәтерімді киімдерімді мойныма аламын деп қолқа салғаны бар бірақ менің тәрбием бөлек тең теңмен тезек қабымен деген бар әкемдей адамның көлігінде отырып құдай ырғанын қарашы осыдан аман сау үйіме жетсем екінші рет маңыма жолатпаспын және де басы бос еркек болса бір жөн сұлу бәйбішем бар деп қояды ғой өзінше осылайша өз ойымен арпалысып отырғанда үйге жеттік енді мына қызықты қараңыз мен тұратын үйді мына ақбас бұлжытпай тауып келді тіпті подъезімді де білетін сияқты оған өзі қуанып отырған сыңайлы міне аман есен жеті қарындас дейді жерден жеті қоян тапқандай мен не дейін қуанышымда шек жоқ рахмет сізге ақшаңызды төлейін дедім сумкама қол жүгіртіп қойыңыз қарындас ақшаңыз керек емес онанда бес минут болса отырып әңгіме айтайықшы деді қолымның сыртынан ұстап мына іске қорқып кеткенім соншалық жіберіңіз мені деп екінші қолыммен есікке жабыстым бірақ қорқынышым тез басылды өйткені өз үйімнің алдында өз аламымда отырмын сон мен қатар осы адамның түпкі ойын білгім келді сол үшін өзім бастадым ал айтыңызшы сіз маған не дегіңіз келеді меннен сізге не керек деп бұртидым сонда ғана ақпасым әңгімесін бастады менің жасым қырық екіде осы қаланың тұрғынымын екі қызым бар екеуі де шет елде оқиды несін жасырайын үйде бәйбішем де бар екеуміздің отау тіккенімізге жақында жиырма жыл толады фармацевтика жөнінде бизнесім бар қала сыртындағы жеке секторда тұрамыз қарсы болмасаң бір күні біздің үйге қонақ боларсың үйдегі жеңішемен танысасың ол өте жақсы кісі сен сенбесең міне өзің сөйлесіп көрші деп әлдекімге қоңырау соға бастады Ой, баяу, мынау жынды ма әлде алжыған ба Бәйіпшесімен таныстырам деген несі қой мына сұмырайдан аулақ жүрмесем болмас деп түсіп қаша жөнелдім алайда алысқа кетуге шамам жетпеді Сайбераш түсінші мені сен толық тыңдаған жоқсың сол ішінде түсінбедің тоқташы бері келші тым болмаса анау скамейкада отырып сөйлесейік деп едім егер көлікте отыруға қорықсаң дейді ойбу енді қайттым, қайдан ғана отырды мына көлікке енді қалай құтылсам екен мынаның есі дұрыс емес екені анық бәйбішешің есі, ойбой оу қой онан бәрін айтып айтып тастайын да құтылайын деп кері бұрылдым бірақ көлігінен түсіп қолын созып тұрған мына ақпасты көргенде қаттым да қалдым өйткені бір қарағанда кәрі көрінгенмен көліктен түскенде көрген ақпасы мүлдем басқаша еді ұзын бойлы үстіне қымбат киім киген осы адам мені өзіне баурап бара жатты осылайша көлікке отырып басымды изей бердім тіпті әйелмен сөйлесуден де қашпадым сіңілім деп сөзін бастаған әйелінің даусын телефонда естігенде ғашық боп қалдым тек орысшаны көбірек қосып сөйлегені болмаса өте ақ әйел екені сезіліп тұр осылайша мына ақбаспен арамыз жақындай түсті кетерімде қолымда бір сақшастатып. ақша ұстатып әрине мен ол ақшадан үзілді кесілді бас тарттым бірақ сөмкеме салған әлгі ақбас алмасыма қоймады пәтеріме келіп санай бастадым қанша дейсіз бе бақандай жетпіс шықты жетпіс мың теңге ол кездегі жетпіс мың теңге қазіргі үш жүз мыңды ұрып шықса болады бұл менің сол кездегі үш айлық пәтер ақыма жетеді ол кездегі менің жалақым қырық мыңнан сәл асатын бұл дегенің өте көп ақша осылайша ақбас өз дегеніне жетті келесі кездескенде номерімді беріп үлгердім қоңырау соғып тұрғанды шығарды бәйбішесі де қалмады қоңырау соғып шақырып қалды сөйтіп жүргенде телефон даусы ғана естіген осы келіншекті қатты көрім келді бастапқы апта бәйбішесімен телефонда ғана сөйлесіп тұрдық ал ақбас менің тегін таксиме айналды жұмыстан шықсам үйге жеткізеді үйден шықсам жұмысқа жеткізеді қоқаңдап анда санда ұялғаннан ақша берсем алмайды керісінше маған береді тыйып алып мен де алмаймын осылайша арамыз жақындай берді бойым үйреніп тез тіл табысып кеттім алғашқыда әкемдей көрінген ақбас енді маған ең жақын адамға айналды арадан күндер сырғып өтіп жатты бәйбішесі қонаққа шақыруды тоқтатпады соңында менен шыдам кетті тек даусы ғана естілетін келіншекті өз көзіммен барып көргім келді ақбаспен келісе отырып осы сенбіге жоспар құрылды негізі менің жұмысым сенбі жексенбіге қарамайтын қалалық аурухана болған соң ауысыммен жұмыс жасайтын едік сондай ақ бір бөлмелі пәтерді үш қыз жалға алғанбыз айына әрбіріміз он мыңдай ақша төлейміз енді менің алдымда осы екі құрбыма қалай айтсам деген сұрақ тұрды шынымен де не десем екен ақпасыма барам десемше онда мені күлкіге алатын шығар туысқандарыма кеттім дейтін бұл қалада ешкімім жоқ бармай қалсам ба екен онда әлгі келіншектен ятқа қаламын оның үстіне өзімде осы жұмбақ келіншекті көргім келеді қойшы не болса сол болсын қазір үйден шығамын да жүре беремін әрине жаяу бармаймын тіпті таксимен де бармаймын өйткені мені күтіп есігімнің алдында ақбас тұр шығамын да көлігіне отырамын сосын телефонымды аламын да бейтаныс келіншекке қоңырау соғамын үйіне жеткенше үзбестен сөйлесіп барамын егер ақшам бітсе мына ақбастың телефонын пайдаланамын өйткені ол заманда қазіргідей тегін тарифтер жоқ еді сондықтан маяк лақтыру мода болып тұрған кез немесе қайтып қоңырау шоққанша оператормен байланысатын заман еді әсіресе студенттермен біз сияқты пәтерде тұратындардың арасында бұл қатты дамыған соңғы бес бірлігің бар болса болды маяк лақтыруға жетіп жатыр бір қарағанда мына ақпас кәрі көрінгенмен қылықтары жас баланың қылығы әлде бұл өте кеткен ақ көңіл немесе өте аңқал кісі негізі мұндай еркектерді ұнатпайтыным рас өйткені өз әкемнен бірдей ғой біздің үйде әкемнің сөзі ешқашан талқыға түскен емес бір ауыз айтты бітті ал бізге көз қиығымен бір қарағанда өзі жетіп жатыр үнсіз ғана басымызды төмен салып өз бөлмемізге қарай тайып тұратынбыз бәйбішенің күтіп отырмын жолдарыңыз болсын дегені қашан онан бері екі бағдаршам тұрып өткенбіз мынауың жағашқан жоқ мүлдем үнсіз құдды бір мылқау дерсің осындай үнсіздікпен отырып міне қаладан шықтық ал менің ойымда мынаның өзі емес бәйбішесі маған оның кім екені және де не менің оған керек екенімді білу мына ақбас маңызды емес тіпті мұнан үмітім де жоқ өйткені бұл менен бақандай 18 жасқа үлкен адам өзімнен мұншама жас үлкен адамға қатын болғанымша өлгенім артық ел бар жер бар ауылда туған туыс бар олардың бетіне қалай қараймын қысқасы бір басымда сансыз сұрақ дегенмен бұл менің өз ойым ғана қазір бәйбішені көргенімше деп басып бірден кедеу қиын қысқасы миымда шытырман ойлармен үйге жеттік міне үй саған үш кең сарай алдында ақбас тоқтағанда есікті ашып түспекші болғам сонда ғана мына сорлыға тіл бітті түспей қой отыра бер дейді неге үйіңізге жетпедік пе деймін жеттік қой бірақ көлікпен кіре саламыз отыра бер деген ақбас қайтадан рөлге жармасты сол кезде алға қарай мен де көз жүгірттім құрсын тап қазір жабық тұрған қақпа өзінен өзі жоғары қарай көтеріліп ашылып барады сонан өтпей көлік сиятын жол пайда болды ал көлікті тізгіндеген ақбас болса сол жолақпен ішке кірді хан сарайындай үйге кірдік қатты таңғалғаным рас сонда бұл ненің құрметіне екен деп ойлап үлгергенім жоқ ұялма сіңілім киімдеріңді шеш емін еркін отыра бер мына үйді өз үйінде көркейсің деген келіншектің даусы ойымды бөліп жіберді ал мына келіншек болса сөзін жалғастырып бұл үй біздің үйіміз осы үйде сәкең екеуміз ғана тұрамыз екі қызымыз бар бірақ олар шетелде оқиды сонда тұрады ол жайлы сәкең айтқан шығар дейді соңымыздан кіріп келген ақбасты көрсетіп тіпті осы ақбастың аты кім екен еді ол да есімін шығып кетті өйткені номерін жазып телефоныма сақтамағанмын бірақ жатқа қабілетмін мына келіншектің «Сәкен» дегенінен соң ғана есіме түсті бұл ақпастың аты сәкен менімен мен солай деп танысқан өзі сырт көзге сылбыр басқан біреу сияқты көрінгенмен негізі ширақ адам екен тек қой аузынан шөп алмайтын момындығы көрініп тұр бірақ тап қазір мені қызықтырып тұрған бұл адам емес мені қызықтыратын мына келіншек өйткені құпияның бәрі осында болып тұр не болса да ұсынысын тыңдайын деп үстелге отырды қайдан боласың сіңілім қай жақтың қызысың дейді мына келіншек күлімдей қарап кімін әпке дедім мед колледжді бітірдің ғой өй? әлде высший ма деді қайта сұрап жоқ высший емес колледж бітірдім қазір жұмыс істеп жатырмын енді высшийға түсуім керек деп алғым келеді дедім осыдан соң шайдан ұрттап алып біраз ойға кеткен келіншек сұрақты үйіп төкті қысқасы отбасым жайлы тіпті жақсы көретін жігіттім, бар жоғына дейін сұрап шықты бір қызығы осы сұрақтардың бәріне мен мүтірмей жауап бердім осылайша бас аяғы жарты сағаттың ішінде танысып тастадық ал енді менің бұл кеншектегі ең басты ұсынысын естігім келеді сол ішінде үсті үстіне сұрағымды өзім жаудырдым өйткені маған ең маңыздысы сол асықпа сіңілім тамақ же шай ішіп алайық түн қой ол жайлы сөйлесе жатармыз бұл өзі бір ұзаған әңгіме ал бізде уақыт деген жетеді менің саған қазірше ұсынысым мынау сен анау қаладағы пәтеріңді таста да біздің үйге келіп тұр маған көмектес сосын құжаттарыңды бер мен сені жоғарғы оқу орнына түсіріп өзім оқытамын бірақ медицина саласында оқытамын өйткені мен өзім де медикпін сонау мәскеу қаласында оқығанмын ал сәкең ветеринарияны бітірген екеуміз практикада жүріп танысқанбыз үйленгенімізге міне жиырма жылдай болды қыздарымыз бар олар шетелде оқып жатыр егер осы сыныстарымды қабыл алсаң онда менде арман жоқ тіпті күні ертең өлсем де өкінбеймін әрине сен тап қазір мені танымайсың ал мен сені сырттай танимын өйткені мен сен істейтін емхананың бір жылдан бері тұрақты пациентімін айда бір барып ем қабылдап тұрамын мен сені өткен айда барғанымда көрдім ал екінші барғанымда таппадым содан сұрастыра бастадым әрине сені табу маған ешқандай қиындық тудырған жоқ сонда да еркектің аты еркек қой деп сәкеңді өзін жібердім содан міне сен екеумізді жолықтық шынымды айтсам құдайдың осы күнге аман есен жеткізгеніне қуаныштымын міне сіңілім қазірше менің бар ұсынысым осы қабыл алсаң отбасымның бір бөлшегіне айналуыңа әптен мүмкін деп барып бірақ тоқтады енді мына сөзге не дерімді білмей қатты састым отбасымның бір бөлшегіне айналуың мүмкін дейді ол қалай сонда сіңілісі болып жүрем бе әлде мына ақбастың тоқалы болам ба қызық ұсыныс екен мен негізі осы жайлы ашып сұрамақшы болғам алайда мына келіншектің көзінен үзіліп жатқан тамшыларды көргенде сеспей қаттым бұл неге жылайды екен төрт құбыласы түгел қатын ғой қыздары шетелде оқып шетелде тұрса өзі мынадай үйде тұрса не арманы бар сірә бірақ адамзат байлыққа тойған ба байлар да жылайды деген рас екен ғой айтқандай біздің аурухананың тұрақты пациентімін дейді ғой демек денсаулығында бір кемшілік бар мүмкін ол сүйсем деген арманы бар шығар бірақ ондай арманы болса маған неге айтпады әлде мені жас қыз деп ойлады ма екен қысқасы сан түрлы сұрақтар ойымда жүріп жатты бүгінше пәтеріме қайтайыншы ертең көрермін деп орнымнан тұра бергенімде сіңілім отыршы бүгін біздің үйде қалшы таңертең жұмысың болса сәкеңнің өзі жеткізіп тастар тек кете көрмеші деді ал енді мына келіншектен қалайша қиып кетейін оның үстіне ертең маған демалыс пәтерде жатып түске дейін ұйықтағаннан басқа не істеймін онан да осы үйде қалмадым ба деп келісімімді бердім осылайша жақында ғана қалаға келген менің өмірім екі айда жүз градусқа өзгеріп шыға келді не болса да мұның жауабын өзі айтып жатар қазірше жүре тұрайын деп үстел басында отырып таңғы асты бірге іштік міне сонан соң кәдімгі ас бөлменің тіршілігі басталды мен де қолымнан келгенше көмектесіп бақтым ал әпкетайым сылаңдаған бай болса да үй тірлігіне мықты екен әңгімесін айтып жүріп тынатын түрі жоқ сөйтіп жүргенде қолына бір уыс газет журнал ұсынған келіп үстелге отырды сіңілім сәкеңе шай құйып берші дейді енді мұнысы біртүрлі ыңғайсыз екен қатыны қасында тұрып мен шай құйып беруім керек пе сонда бірақ не дейін жоқ дей алмаймын сүт қосылған шайды құйып ақпастың алдына қойдым сол аралықта әпкетайым да келісіп үстелге келіп жайғасып үлгерді сонымен ішеуара әңгімеміз басталды дәрілеріңді іштің бе жаным дейді ақбас бәйбішеге қарап басын жай ғана есеген бәйбіше сөзді бұрып кетті сәке күн суытып келеді сіңілімнің жұмысы алыс қой менің көлігімнің кілтін беріңіз барып кеп жүрсін дейді әй жоқ мына сөзге қорқып кеттім өйткені ол кезде мен көлік жүргізу түгілі көліктің түр түрін білмейтін кезім тіпті қалай оталдыруды білмеймін үзілді кезілді бас тарттым бірақ менің қарсы шыққаным түкке шешкен жоқ үйреніп кетесің сіңілім өзім жүргізіп үйретем деген әпке тайым қарсылығыма қарамай көлік сыйлады осылайша менің басыма бір күннің ішінде бақ қонды қысқасы осы отбасының бір мүшесіне айналып шыға келдім арадан үш күн өткенде қаладағы жалдамалы пәтерден қала сыртындағы үлкен көшіп кеттім сонда ғана өз көзіме өзім сене бастадым әрине бұл үйге келген соң бәрі басқаша болды кейде ақбасқа еріп қаладағы дүкендерден асық түлік алсам кейде әпкеммен бірге киім алуға баратын болдым сөйтіп жүріп көлік жүргізуге деген құштарлығым оянып оны да үйрене бастадым міне осылайша кешегі жүрген жай медбикеден осы қаладан жеті дәріханасы бар бизнес ледиге айналдым ал енді мен бұрынғыдай ақбасты жатырқауды қойдым тіпті ескі танысымдай емін еркін сөйлесетін дәрежеге жетіп сөйтіп жүргенде жаңа жыл жақындады менің мына үйге келгеніме екі айға жуықтады бұл енді бәрі таныс бәрі үйреншікті болып қалған кез қысқасы өз жұмысымды білемін үй тірлігінің бәріне қараймын қалаған ақшамды алып керегімді сатып аламын үйге деген азық түлікті өзім әкелемін көлікті де өзім жүргіземін соңында әпкетайымен ақылдаса келі жұмыстан шығып үлгердім оқимын да демедім ол оқудан өзім бас тарттым өйткені сырт көзге оп оңай көрінгенімен дәріханадағы бизнес ешқайда мойын бұрғызбай қойды күніне миллиондаған ақша айналған дәрілер тынымсыз еңбекті талап етті міне осылайша мен мына отбасының толыққанды мүшесі болып үлгердім сонымен жаңа жыл келді шетелден қыздарым келеді деген әпкетайым құрақ ұшып зүр жүгірді араға екі күн салып екінші қызы жетті еуропаның қаржы орталығы болып саналатын лондонда жалғыз өзі ұшып келді ал үлкен қызы жұмыс бабымен америкаға кетіпті осылайша элмир атты қызмен таныстым бұл мына сәкеңнің екінші қызы мұнысы сол лондонда жетілдірілген лицейде оқып жүр бір қызығы бұл қыз адам жатырқауды білмейтін ақ көңіл ақ жүрек болып шықты әкесіне тартқан ғой дейді әпкетайым шынында да ойында түк жоқ өте жақсы қыз көзге көрінбе сезім деген сиқырдың бар екені рас екен, екен. сәкеңді қызғанатынды шығардым қызғанғанда да қатты қызғанатынды шығардым ал енді кімден қызғанасың деңіз әрине бәйбішеден басқасының бәрінен қызғана бастадым тіпті соңғы күндері мені қатты ой басып жүр осы біздің сәкең сонау ақбас болып тұрғанда ту аңдып соңымнан қалмай қойған еді тап қазір ол үйде жоқ кеше де кешке дейін үйде болмаған сонда бұл қайда жүр өзі әлде біреулерді мендей ғып сырттай аңдып жүрген болмасын ал шетелден келген қыздың кеткені қашан әпкетайымда қызы кеткелі тұйықталып алған тіпті бүгін таңғы асқа да тұрған жоқ ол аздай біздің сәкенде бәйіпшенің бәйбішенің бөлмесінен шықпай біраз жүрген қап белем қарай тұршы өзің сен қазірше ғана біздің сәкеңсің әлі ақ көре жатармыз сен үшін тап мына тайымнан асып түспесем кем түспеспін қазірше үндемей жүре тұрайын қысқасы мен осылайша есімнен адасайын дедім бірақ осының бәріне мына тайымның өзі кінәлі сөзге келсе болды сәкеңді мақтап мені оған итермелей түсті сол міне өз жемісін берді өйткені қараңдаршы енді келіп өз бөлмесінде ұстап отыр шығармай отыр тап сол кездері осындай сөздерді айтуға қалайша аузым барғанын білмеймін әйтеуір бір тылсым күш өн бойымды билеп алды енді мен қалай болғанда да біздің өзімнің сәкен қылуға дайындала бастадым өйткені мұндай адамды ешкіммен бөліспеу керек ал әпке тайымның болса соңғы күндері сыңсуы көбейе бастады әрине мұның бәрі мен үшін емес денсаулығының нашарлағаны болды бұрынғыдай бөлмесінен көп шыға бермейді мені көргенде ғана еріксіз жымияды бірақ жүзі солғын тартып көз жанары кәдімгідей сөніп бара жатты соңғы күндері мен мұны аңғарып жүрмін менен қаша бастап жасырғанын байқаймын көз алдымда күн санап төмендей берді бір күні түскі асқа енді бас қойғаным сол еді үйге асқа жеткен сәкең зып беріп өз бөлмесіне жетті соңынан іле шалақ ақ қалаты дәрігер кірді мынандайды көргенде қалайша ас батсын мен де орнымнан тұрып асханадан шықтым содан соң сәкең қол бұлғағанын көріп сол бөлмеге жетіп бардым әпкетайым тас төбесінен кәдімгідей үңірейіп тұр мына сұмдықты көргенде шошып кеттім тұла бойым денем тіршігіп кетті мұздамай қайтейін тас төбесі бас сүйексіз миы көрініп тұр ал әлгі дәргел болса басқа ем домды жасап жатыр мұны көргенде көзімнен ытқып жас төгіліп кетті шыдай алмай сыртқа айналдым содан өз белмеме кеп жылап жатқаннан басқа малым қалмады ешкімді де өлімге қимайды екенсің бірақ сума жалдың құтылатын кім бар десеңші басқа салғанды көрер деген әпкетайымда дәм төсі көтерілгелі тұрғаны ғой тап осы сәт хан тағындай тұғырдан ұшып тар табытқа түскелі жатқан сияқты мен бейбақ басынан тастамайтын орамалдың астында мұнадай сұмдық жатқанын содан ғана түсіндім тап кешегі болған жағдай менің сәкенімді де біраз еңсертіп тастады зыр жүгірген сорлы жанның қоярға жер таппай әлек жиырма жыл отасқан әйелін қалай көзі қисын бұл қатты тиді бірақ менің сәкенім мен қызыға да қызғана да қарайтын нағыз еркектің өзі әбүйір болғанда тайын басын көтеріп жаны жай тапқаны бар алайда бұл оны толықтай айығып кетті деген емес сонау израильге барып жасатқан отасы сәтті шықты деу қиын өйткені сол елдің ең мықты деген профессорлары да мұның алдын ала ескерткен яғни жасалған отаның оң нәтиже бередірін дөп басып айта алмаған негізі бұл ішкі ми қабыршығында пайда болған ауру ашып айтқанда атың өшкір рак ауруы бұл ауру басқа келмесін басқа келсе жалмап тынары анық себебі бұл аурудың алдында әлем медицинасы бүгінге дейін әлсіз қолдан келер қайран жоқ әрі кетсе бір жыл ғана өмірін ұзартуға қауқарымыз қалды деген міне доктор айтқан бір жылдың алты айы көзді ашып жұмғанша өте шықты. ал өлшеген өмірі құрғыр күн санап қысқарып барады қандай қатты кезеді десеңші міне мына сәкеннің басында да тап осы мұң қимайды ау сорлы қимайды бірақ амал нешік бұл дүниеде пенде үшін ең ауруы өзі өлімін күтіп жүргені дегенмен менің әпкетайым өте сабырлы сыр беріп жақ тіпті мен келгенде үш айда бір рет ауырдым деген емес бірақ аурудың зардабын тартып жүргені маған белгілі ал кешегі оқиға сол ми қуысына көк судың мөлшерден тыс жиналуының салдары жүріп жүріп күндердің күнде ми суға толғанда аяқ қолы шырмап ауырып тастайды екен соны кешегіндегі тесік басатын тартып алып тазалап отырады сол ішінде мына бастың үсті ашық екен оны қайта жауып тастауға болмайды сонымен көп айтып қайтейін сол жатқаннан үш күн жатқан әпкетайым өз өзіне келе бастады жымия қарап күлетін бұрынғы күлкісі қайта келді бұған сәкеңнің де жаны жай тауып жатырады осылайша үй ішінде күлкі орнады қысқасы бәрі де біз ойлағандай болды көрші бөлмеде әпкетайым мен сәкенім өзара сөйлесіп отыр ашық тұрған есіктен жеткен дауыс жаныма жағып барады көзім тірісінде мына қызға үйленші жаным қуаныштарыңа куә болайын деді жоқ дейді оған менің сәкенім сен тірі тұрғанда маған ешкім керек емес үйленбеймін негізі менің әпкетайым өте ақылды ғой жаным ау бұл қазақтың салтында бар нәрсе біз ресейде туып өссек те қазақ емеспіз бе тоқал деген ол бұрында болған қазір де бар бұл біздің ата бабамыздың заңы мұны мен шығарғаным жоқ қой қашанғы осылай жүрмексің енді менің денсаулығым болмаса қайтесің Сіңіліме бәрін де өзім айтып түсіндіремін сен қарсы болмашы үйленші мына сөзге сәкеңнің де не де жауап берерін ести алмадым бірақ әңгіме мен жайында болып тұрғанын анық білдім міне бұл менің басыма бақ қонуға аз қалған деген сөз өйткені әнем не дегенше көктем келді сонан соң әпкетайым не бәрі не әрі болады ал одан соң мұна сәкең менің қармағыма түседі бұл дегенің мынадай үлкен үй мұншама көлік соншама дәрхана қысқасы бәрі бәрі менікі болады деген сөз сондай ақ сыртта естуімше қаланың қақ ортасында көп қабатты үйлердің бірінде үш бөлмелі жекеменшік пәтері тағы бар барлығын ойлап ой құрсағында жата бердім қой енді былай жүргенім жарамас ертеңі қалатағы қаладағы пәтер жайлы сөз қозғап сонда барып көрейік дейін мүмкін сол жерде бір мүмкіндік туар алайда бұл пәтерде бізге куә бола алмады кілтін қолыма ұстатқан сәкен көлікте қалып сымпиып жалғыз кіріп шықтым өзің бара берші екінші қабат елу бесінші пәтер дегеннен басқа ештеңе айтпады енді қайттым. мұнымнан да түк шықпады бірақ пәтерге деген өкпем болмады іші мұнтаздай таза бәрі өз орнында тұр тіпті жатын бөлмесінде жеке әжетханасы мен айына дейін бар екен қап мына төсектің бос тұрғанын қарашы көңіл күйі болмай жүргені рас кім жақыннан бұл жалғанын қисын бәрі де ауызбен айтқандай оңай емес қой сабыр түбі сары деген бар күтейін деп қайта шығып көлікке отырдым осылайша бүгінгі күнімде тек қиялмен ғана өтірдім ал бұл жайлы менің сәкенімнен ешқандай хабар жоқ еді тәкеңнің үндемей жүргенін түсінемін бірақ жұрттың еркектері жалмаңдап тұрған соң қайтейін өйткені соңғы айларда еркек біткеннен аяқ алып жүруден қалдым қайда барсам да қайда отырсам да сол бір сұрақ қарындас таныссақ бола ма қарындас сұлу екенсіз қарындас нөмер беріңізші тағы да сол сияқты сөздер еркек дегенде ес болмайды дегені рас екен қымбат көлікпен қымбат киім қызға еркек атаулы да өш болатынын енді ғана түсінгендеймін сорлылар осындай бай қатыным болса жатып жесем деп ойласа керек бірақ осыншама байлықтың кілті қазірше менің қолымда емес екенін қайдан білсін ал менің көздегенім қалай да осы кілтті өз қолыма алу ол үшін мына сәкеңнің аяғына тұсау байлап мойнына құрығымды салуым керек міне бұл менің бірінші ойлағаным болса екінші және үшінші ойлағаным да бар біз қазақта бұрыннан қызды алып қашу деген де бар ол да бір себеп ойда жоқта бір тентек тақымға басып өңгеріп кетсе қайтпекпін онан қалды десеңіз құрбыларымнан да кеш қалғаным бар алды бала сүйіп тіпті кейбіренің балалары мектеп табалдырығын аттап жатыр міне осының бәрін ойлай келе көктем жетті алып қала ақ ішігін тастап көкке орана бастады осылайша менің де үйге барып келсем деген күнім жақындай түсті өйткені осы наурыздың басында асқар таудай әкемнен айырылғаныма тура үш жыл болады ауылда қалған екі інім мен бір сіңілім анам бар оларды көрмегелі міне жарты жыл болған сондай ақ туған жерге деген сағынышым бар мұны өткенде осы сәкеңе айтып жеткізгенмін сондағы мен кетем десем не дейді екен деп сәкеңнің ойын білгім келген бұл кісі не десін қарсы бола қоймаған негізі мені кетпейсің кетпеші деген сөзді естігім келген алайда оның айтатыны сәкен бе мен ондай сөзді күтпегенмін де рас сол үшін ішкі дүниемде өкпе реніш пайда болғаны бар ал әпкетайымның жағдайы айтпасам да белгілі соңғы кездері тағы да екі үш рет ауырып қалғаны бар былайша айтқанда бірде бие бірде түйе дегендей бұл кісіге жаным ашымайды емес ашиды туған апайымдай болып кеткен осы келіншектің амандығын сұрап жүргенім рас негізі менің осы үйге келуіме тіпті осындай дәрежеге жетуіме осы әпкетайымның тікелей қатысы бар өйткені бұл кісі мені ұнатады сондықтан да мені өз байына тең көреді тек байдан ғана белгі жоқ соңғы екі айда тым болмаса қолымнан ұстап көрмепті міне бүгінде сол жағдай кафеге кіріп түскі ас ішкен, соң қаладағы қымбат дүкендерден киім алуға келдік сол баяғы әдетіне басып көлікте қалып тағы да жалғыз кірдім енді қайтсем екен қоңырау соғып шақырсам ба екен иә осыным жөн болар шақырып көрейін деп қоңырау соқтым ау Сабираш, не болды дейді тұтқаны көтеріп келіңізші мына киімді көріп тұрмын жарасама ма жоқ па қарап жіберіңізші дедім ой Сабираш, өзіңе наса болды ғой ала дейді ұнағанда ұнап тұр ғой бірақ жарасып тұр ма жоқ па соны білмей тұрмын сіз келіп айтыңызшы деп қолқа салдым мұнымнан өзім алып тұрсам мақұл қай қабаттасың келсем келейін демесі бар ма мына сөзге төбем көкке жетті үшінші қабат үшінші деп айғайлап жібердім Осылай шарадан бес минут өткенде мен тұрған бутикте сәкен көрінді сатушы қыздың ойы белгілі ғой оған мына отыз мыңдық киімді сату керек ал менің де ойым өзіме белгілі мына сәкеңнің көзіне түсіп сезімін оятуым керек енді сәкеңнің ойы қандай міне сол жұмбақ жарасы бақтыр ғой сабираш шала салшы дейді кірген бойдан онан мен қалам ба қулыққа басып ананы мынаны үстіне сұрап жатырмын бойы Бо қандай етегіше тым келте емес пе түсі ұнап тұр ма деймін ой сабираш саған ұнаса маған ұнағаны ғой көп ойланбай ала салшы болмаса басқасын көр басқасын ал ертең үйіңе барасың әп әдемі боп киініп баруың керек өйткені сен бізге келгелі үйіңе барғаның жоқ қой қуанған сыңай танытып мойнынан құшақтап салдым менің мұныма сатушы қыз таңырқай қарады ана ваша жена дейді сәкеңе қарап сәкең не деді деңіз иә жена дейді сатушыға қарап көзі аларып кеткен қыз не десін демек мынандай жас келіншегіңіз бар да сіз өте бақытты адамсыз дейді сәкеңе қарап күлімдеп ойбай құрсын мына қыз жынды ма біреудің байына қарап күлгені несі өзім сәкеңнің да мая жена дегеніне төбем көкке жетпей тұрғанда мына қыздың сөзіне ішімді ит тырнап қызғанып кеттім содан ақшасын лақтырдым да шығып кете бардым соңымнан сәкең ілесті сол жүріспен отырып көлікке жеттім көп кідірмей қала сыртындағы үйге қарай жол тарттық қызғаныш деген қызыл ит ішімде тулап жатса да үнсіз келемін мұнымды түсінсе керек сәкең сөзді өзі бастады саған не болды сабираш дейді үндемедім жауап бермедім жаңадан алған көйлегімді құшақтап отыра бердім айтшы деймін ойда жоқта не болды саған көңіл күйің жоқ қой дейді енді ол басын маған бұрып мен сізді қызғанамын деп айтып салдым тап осы сөз аузымнан қалай шығып кеткенін өзім байқамадым енді сәкең үнсіз қалды жақ ашып тіл қатпады мен де сөйлемедім міне осылайша үнсіз отырып үйге жеттік аулаға кіргенде әпкетайым қарсы алды таза ауа жұтайын деп далаға шыққанмын көктемгі ауа керемет қой ә? дейді бізге қарап оны көре сала жетіп барған сәкең иығындағы орамалын жауып әлек жан үйге кірші күн салқын ғой суық тиіп қалар дейді халатының жоғарғы түймелерін қадап жатып міне мынаны қарашы енді енді не дейсің жаным деп иығына орамал жауып түймесін қадап өліп барады жаңа ғана маған жоламаған еді Бәйпшені көрді де құрақ ұшты қой құрсын мен бұл жерден қажетсіз екенмін осыдан аман есен алға жетсем мына үйге қайтып аяғымды баспаспын осы көрген қорлығым да жетер еркек пен қатынның арасына түсіп жүрген менде ес жоқ екен қап құрғыр мына қатынға сеніп тым жақсы жұмысымнан айырылып қалдым ау деген өкінішпен асыға басып үйге кірдім сол кеште көңілсіз болғаным рас содан күйбенең жүріп кешкі ашымды іштім де ерте жатып ертесіне бірақ тұрдым сонымен тағы шайға отырғанда әпкетайым сөз бастады міне бұл мен асыға күткен сөз еді ауылға кетем деп жүргенімді білетін сәкең өзі апарып келсе қарсы болмайсың ба сіңілім өзім де бірге барар ем, бірақ білесің ғой алыс жолға жарамаймын не дерімді білмей қалдым мына сөзге сәкенге де жалт қарады сонан соң әпкетайым сөзін қайта бастады бірақ бұл сөз енді маған емес сәкеңе бақыт алып жатты сәке дейді осы күнге дейін алдыңды кесіп өтпедім жалғыз қарт анаңды сыйлап отыңнан кіріп суыңнан шықтым менің тарихымды білесің өзіңнен басқа тірегім жоқ қу жетіммін сондай ақ сенің соңыңда да арқа сүйер ешкімің жоқ мына қызды бізге бұйырған шығар рұқсат болса басын ашып осы жерде сөйлессек деп едім мына сөзге аң таңмын сәкең жақ ашпай үнсіз қалды ал шаймен бірге бір таблетканы жұтып алған бәйбіше тілге ерік берді сіңілім жас емессің ғой сөз төркінін түсінген шығарсың мына сәкең екеуміздің екі қыздан басқа ешкіміміз жоқ оны өзің білесің бірақ қыз деген қонақ қыз кісінікі жат жырттық деген бар оның үстіне енді бала табатын менде мүмкіндік жоқ көріп жүрсің қырық күн ауру бір күн сау деген адаммын бір біріңе үйреніскен шығарсыңдар сезім деген кештетіп болса да келе береді қысқасы болашақта сәкеңді қор қылмайтын бір әйел керек сол әйел өзің болсаң деймін деп барып тоқтап қалды мына сөзге мен не дейін іштей қуансам да ішімдегіні сыртқа шығармай үнсіз қалдым сәкенге жағашпады. жақ әрине мұнысына мен қатты қуандым өйткені өткендегідей тұра қашып қарсы шықпады үзілді кесілді бас тартпады бірақ мақұл деп те құптамады осылайша мен асқа күткен күн жетті ол бәйбішемен тоққалат анатын сәт жақындай түсті деген сөз енді мен тек ауылға барып келсем болды әкемнің садақасын жасап анаммен жеке сөйлессем деймін менің де анам өте ақылды жан ғой қарсы бола қоймас ал сәкеңді ерте барудың қазірше қажеті жоқ әкем де адамды жетелеп кірсем шошып кетер оны алдын ала сөйлеспесем болмайды деп ойлап қалдым мен сізді түсінем әпкетайым бірақ мен үйге барып келуім керек білесіз ғой үйде анам бар бауырларым бар солармен ақылдасып алайын сонан соң бір жауабын берермін деді міңгірлеп менің жауабыма күлімдей қараған әпкетайым жатырап шыға келді әрине сіңілім әрине сен анаңмен сөйлесіп кел бірақ сен ол кісімен солай ғып сөйлес мен сені сәкеңе әперетін болайын өйткені бұл атамыздың салтындан бар нәрсе ғой біз қазақ емес бізде деп қайта қайта айта береді алайда өз күлкісіне өзі жөтеліп барып шашалып қалды ал сәкең болса шашалған бәйбішені арқадан қағып тұра жүгірді міне тап мына көрініс мені тығырыққа қайта тіреді маған осындай махаббат иелерінің арасына түсу қажет пе деген ой басыма қайта келді өйткені қос арасына түсу ол барып тұрған надандық емес пе мен бұл жерде тоқал боларым анық ал қазіргі заманда сол тоқалға жақсы ат бар ма өзі меніңше бұл жақсылықтың нышаны емес ал арадан екі күн өткенде ауылға тартып кеттім сағынып қалыппын бауырларым мен анамды көргенде бәрін ұмыттым бірақ үстіме киген қымбат киімдер мен қалтамдағы ақшаны көргенде анамның күдік алғаны бар содан болар көңілсіз күйге түсті не ойлағанын білмеймін үрейлене қарай бастады шынын айтайын тек анама ғана емес ауылда көрген біраз достарым да таңырқап жатты өйткені мен байдың бәйбішесі болмасам да тоқалы болуға аз қалып қатты деп өзгерген едім алайда ол менің анам болғандықтан мені жамандыққа қимай жағашпады ашпады сол үшін анаммен осы жайлы ашып сөйлесуге сәті түспей қойды ал ол келсе біздің ауылға ұялы байланыс деген енді келіп жатқан тіпті қалталы телефон дегенді біреу білсе біреу білмейтін кез бауырларым болса ондайдан мүлдем бейхабар сонымен не керек жүгіре жортып әкемнің асына дайындыққа басып кеттік амандық болғанда осы жыл елуді еңсеріп отыратын кезі еді ойда жоқта сұм кеп арамыздан алды да кетті тағдырдың салғанына шараң бар ма төрт мен бір жестір соңынан шулап қала бердік міне сонан бері үш жыл өтті анамның жағдайы күннен күнге қиындап үй тозып күй қалыпты жалғыз ана қай біріне жеткізсін үш бауырымның оқуы ішіп жейтіні киімі дегендей бәрі де осы анамның мойнында болған ал мен жағдайым болса да анама қомақты ақша салуға батылым жетпей біраз қиналғаным бар өйткені әпкетайым жоқ демесе де өз киіммен өзіме жаратқан ақшадан соң үйге ақша сала алмағанмын мүмкін мұныма біреулер таңғалар, бірақ ондай ортаға түскенде солардың ойындағыдай киініп жүру бұл заңдылық енді айта кетейін тіпті мынадай да қызықтар болды сен алған кем супермаркетте елу мың тұрса да жай ғана дүкенде отыз мың тұруы мүмкін бірақ сен қымбат дүкеннен сол елу мыңдықты алып киюің шарт деген сөз сияқты мама екеуміз ғана отырып сөйлессек бола ма сізбен ақылдасайын деп едім деп сөзімді естігенде мамам онан сайын шошып түсті тап сол сәт менен не күткенін білмеймін әйтеуір әжім басқан екі беті қызарып қабағы түйіліп кетті мама қаладан бір әпкетай тауып алдым өздері өте бай тұрады жұмысымды тастап соның үйіне көшіп өттім қазір сол әпкеммен бірге тұрамын қалада бизнесі бар сол бизнесіне қараймын сосын екі қызы бар бірақ екеуде шетелде тұрады өздері өте бай кісілер өте ақ көңіл мейірімді жандар мына қымбат киімдер мен мына ақша менің сол еңбегімнің жемісі бұл ешқандай да арамнан келген ақша емес мама дей бергенімде көзіне жас үйрілген ана мені құшақтап ақылды қызым менің дейді өзіме тартқан ғой өзіме еңбек етсең жемісін жейсің дейді ғой көңілімде кірбің болғаны рас қызым ақымақ басым ай кешіре гөрші жанаңды дейді екі бетімен кезек кезек сүйіп қайтейін осыдан соң анамның құшағына тығылғаннан басқа амалым қалмады бірақ мен өз сөзімді соңына дейін айтып болғаным жоқ қой темірді қызғанда бас деген онан әрі сөйлей бастадым мама мама деймін құшағына онан әр тығылып мам сізге айтайын деген басқа бір сырым бар еді егер маған рұқсат берсеңіз ұрыспасаңыз айтайын дедім көзіне қарап мұндай сөзді күтпеген адам сасқалақтап айта қой қызым не дейді айтқын келгенді жасырмай айта бер кел отырғане, сол бөлмедегі диванға жайқаса кетті осылайша маған мүмкіндік туып бастан аяқ бәрін айтып шықтым тіпті сол еркек маған ұнайды деп те айтып салдым ал көзіне жас сүйрелген анам болса отырып алып тыңдай берді көп созғаным жоқ бәрін де баяндап бердім сонда ғана ауыр күрсінген анам тіл қатты қызым қызым ка дейді нағашы атаңды естігенсің ғой яғни менің әкемнің әкесін сол кісі үш әйел алған бірақ ол сонау сұрапыл соғыстан кейінгі жылдарды алған өйткені еркек кіндік жетіспей сол үшін алған міне сол екінші тоқалдан менің әкем туған онан мен туғанмын ал енді сен жассың оның үстіне екінші боп тиетіндей басыңа күн туған жоқ көңіліңе алмағайсың менің түсінуімше сен ол еркектің өзін емес ақшасын ұнатқан сияқтысың егер ақша үшін болса онда сен осы жерден бәрін қойып өз теіңді ізде ал егер өзінің ұнатқан болсаң онда саған жол ашық бірақ мен сол тайынды өз көзіммен көрмей саған рұқсат бере алмаймын егер бәйбішенің сөзі рас болса онда ол өзі неғып сенімен еріп келмейді меніңше бұл жерде бір шекілік бар сияқты негізі анам ойлағанда ешқандай шикілік жоқ еді бәйбішенің келе алмайтыны өзіме аян денсаулығы жоқ қымбат дәрілермен қымбат үйде әупірімдеп қана аман жүр онымен маман қайдан білсін айтып түсіндірдім тіпті әкемнің асын өткіріп құран бағыштап болған соң өзара екеуін сөйлестіретін болып шештім анам ғой енді бір жағынан таң қалып жатса бір жағынан қорқақтап отырып келісімін берді міне мен осылайша анамның алдында өз басымды ашып алдым енді маған ешқандай кедергі жоқ тек сәкеңді құрықтасам болғаны алайда осы келгенде менің ойым жүзеге аспады ауылда апта жүрсем деген ойым қаладан келген хабардан күрт өзгерді әпкетайым тағы да ауырып қалалық емхананда жансақта бөлімінде түсіпті осыны тілге тиек етіп анамның ақ батасын алып кері шығып қалаға кеттім енді маған бұрын жұмақтай көрінген тосақтай тозақтай көрінді шетелдегі екі қыз келіпті кіші қыздың жайы белгілі таныспыз ғой мені құшақтап көзінің жасын сығып алды ал енді үлкен қыздан құдай сақтасын ойлағаным ойдан анық шықты аузы басы кезеріп көзінен от шашқан біреу кірпік қақпайтын қатыгез екені көрініп тұр егер де осы қыздың көңілін таппасам онда маған сәкеңнен келер пайда жоқ оның үстіне мен әлі сәкеңнің құшағында болмағам тоқал деген атқа да ілініп үлгермегенмін бұл тек қана бәйбішенің арманы енді маған сол бәйбішенің аман есен арамызға оралуын тілегеннен басқа амалым жоқ бәйбіше жан сақтау бөлімінен палатаға ауысты беті бері қарап үш күннен соң үйге жетті мұны естігенде бәріміз қуана кеттік сонымен аман сау келген бәйбішенің қасында бір күн ғана болған үлкен қыз жорыққа кетті осындағы достармен бүгін бурабайға кетсе екі күннен соң ғана төбе көрсетті бірақ анасының қасында бір күн қонып ертесі көк төбеде тағы да қаңғып кетті ал кіші қызы достарымен үйден шықпады тең мен тезе қабымен деген осы екен үй ауласына небір қымбат көліктер сыймай кетті бәрі де осы қаладағы мен деген байлардың ұл қыздары осылайша бәйбіше бұрынғы қалпына келді сонан соң менің анамен сөйлесіп үйдегілердің бәрін жинап істі тездетуге кірісті шынымды айтсам үлкен қызы индирадан қауіп күткенім рас еді алайда ол қыз да менен кетәрі болмай әкесін құттықтап жатты бір қызығы осының бәрі бас аяғы бір аптада бітті ауылдан нағашы әпкесімен келінін ертіп анам жетті осы қаладан сәкеңнің бірге оқыған досымен алыстау бір туысқаны келді сосын бірілі жарым көрші қолаң болды осылайша бар жоғы он бес адаммен менің некем қиылды міне мен өз арманыма осылайша қол жеткіздім қуанышымда шек болмай төбем көкке жетті мұны ешкімнен жасыра алмадым ақ батасын берген анам ауылға тартты құрбы құрдастарым қоңырау соғып анық қанығын сұрап жатты тіпті сабира өте бай кәрі шалға тұрмысқа шығыпты деп ауыл шулап жатты енді біреулері тоқал боп тиіп алыпты деп күңкілдеп жатты осылайша біреуге күлкі біреуге түрткі болған күндерім басталды алайда мен шын сүйген сәкенімнен қайран болмады сарғая күтіп жатсам да келіп сағынышымды баспады құшағына тартып құмарымды қандырмады қу басым сонда ғана бұл сорлының бәйбішенің сөзін жерге тастамай амалсыздан көнгенін түсіндім енді маған мына кең үй тар қапасқа айналды өйткені әлде қуанышымнан қорқынышым басым болды көкейімді мына адамға қажетім жоқ екен ау деген күдік ұялап бар арманым қалай болғанда да осы үйде тұрып бала туып осыншама байлыққа ие болсам деген иеп ой болды бірақ алдымда қайдан білейін кімнен қалайша деген сұрақтар тұрды әсте ол мүмкін емес ол үшін тым болмаса сәкеңнің құшағында бір күн болсын жатуым керек қысқасы осымен менен шыдам бітті өйткені неке қиғанымызға апта өтсе де мына еркек сымақтан қайран болмай санам сансақты жүгірді соңында бар мұңымды бәйбішеге шаққаннан басқа амал болмады өйткені болары болып бояуы сіңіп шегінерге жол қалмаған еді бүгін түске дейін үш дәріхананың ақшасын әкеп үйге қойған ол кездегі есеппен бес жүз мыңнан асты яғни бұл аз ақша емес сонымен түс қайта қала шетіндегі дәріханаға кіріп отыра бергенім сол екен телефоным шырылдады бейтаныс номер алло тыңдап тұрмын дедім тұтқаны көтеріп сәлем сабаш қалайсың деді арғы жақтағы дауыс достарым мен сабаш дейтін тұла бойым дірілдеп кетті әй мынау таныс дауыс қой бұл кезінде мектепте бірге оқыған асылбек деген сыныптасымның дауысы асылбектің даусын танымай ақылдан азғаным бар ма өйткені бұл менің алғашқы махаббатым ғой өзі сұлу да сымбатты жігіт кезінде ессіз ғашық болып соңынан қанша жүрсем де қарамай қойған бар нөмірімді айшадан алып едім не білмей қалдым қай айша деппін айша ше дейді өзіміздің болаттың келіншегі алматыдан кеше келгенмін ауылда жүрмін деді не істеп жүрсің сені астанада дейді ғой сосын тағы да бір әңгімелер естіп жатырмын ол распа әрине асылбектің не айтып тұрған тезде түсіндім Ярас рас енді солай боп қалды дедім өксігімді басып сонымен біраз сөйлесіп барып байлан сүзілді. шамам жетіп мен қайта қоңырау соқпадым ол да хабарласпады бірақ осы қоңырау мені күрт өзгертті ойыма сол асылбек жиі түсетін болды ғашықтық деген дерт жүрегіме қайта жабысты сәкең жайында қалды адам дегенін өзгере салуы ақ жолдан таюы екі ақ елі қалаға тезірек келіп хабарласса екен деген үмітім қайта оянды сарғая күткендей күйге жеттім күтпей қайтейін кезінде осы асылбекті өлерде сүйгенім бар қысқасы мені құдай ұрды ма өйткені некелі байым тұрып некесіз күттім бірақ некелі байда не байда түнделетіп келіп етегімді түрмесе жақ аспаса жан жылуын сыйламаса мені өзіне тең көрмесе менде қандай күнә бар де сакен, мен енді сәкеңмен оңаша сөйлесіп ашық анық қанығын сөйлесуім керек болды мен оған қоңырау соқтым О, ау сәбираш дейді қайдасы сөйлессек деп едім а мен орталықтағы аптекадамын ғой товар қабылдап жатырмын дейді демек кем дегенде тағы екі үш сағатсыз сәкең босамайды өйткені біздің ең, ең үлкен дәріхана тіпті осы қаладағы ең десем болады оған келетін товар үлкен фуралармен келеді бұл біраз уақытта алады қысқасы бүгін де бұл адаммен сөйлесіп бұйырмады ертесі күні сорлы сәкеңмен сөйлесудің сәті түсті сұрақты төбесінен қойдым мен сізге кімін айтыңызшы дедім сорлының аузына сөз түспей қалды мен онан сайын қадала түстім мен кіммін мен сізден жауап күтіп отырмын шынымды айтсам не белде жоқ не бесікте жоқ ойда ғана бар бала сияқтымын мен бәрінен шаршадым мынадай жүріс маған керек емес сізге тоқал болам деп ел жұртқа күлкі болдым енді анамның бетіне қалай қараймын құрбы құрдастарыма не айтамын деп ішімнің бәрін тізбектей жөнелдім енді сәкең сасайын деді менен мұндайды күтпегені рас ау сабираш жаным тоқташы не деп кеттің өзі мен саған оны қалай түсіндірсем екен бері қарашы ашуыңды басшы деді міне мен сәкеңді осылайша құрдай жорғалаттым қорыққаны көздерінен көрініп тұр мұны білгенде онан әрі үдей түстім қайдағы түсіністік деймін қайдағы қашанғы мен осылай қу басымды құшақтап жүрмекпін екі апта өтті пе жаным деп тілмен айтқанша жаныма неге келіп жатпайсыз неге жақындамайсыз әлде денсаулығыңыз жоқ па деп қойып қалдым мына сөзгі беті бозарып кеткен соншалық от шашқан көздері мені тесіле қарап мен оны сүйемін ал сені сыйлаймын маған мұндай артық әңгіменің керек жоқ мен сен ойлағандай ауру еркек емеспін егер сенің күткенің сол болса бүгін ақ қасыңа қонамын тек жиырма жыл отасқан жарымның көзінше сенің құшағыңда жатқым келмейді сосын сен өзің айтқандай пәктігің бар қыз емессің бе қайта асығып барасың еркек көрген қатын болсаң ол бір жөн ғой түсінер едім ал мұныңа жол болсын енді тек күтесің сабыр сақтайсың деп қайтарып тастады осымен сөз бітті орыннан тұрды да шығып кете барды сумкамен мен кілтімді алып мен де ере шықтым әңгіменің қысқасы бәйбішенің өлімін күткеннен басқа малым қалмады ал арадан үш күн өткенде қалаға асылбек келді осылайша от пен судың арасында қалдым бәрін тастап асылбекке еріп кеткім келді бірақ оған мұнайдегі байлықшы байлық жібермейді байлықтан бұрын арым жібермеді қанша айтсам да ауылдың қызы емеспін бе сөйтіп жүргенде мамыражай мамыр жетті бәйбішенің беті бері қарай бастады тіпті жолға жарамды болып сәкен екеуі алматының шонжасына кетті үмітсіз шайтан деген осы ғой сол жерде шаймен емдейтін әуле шығыпты ал менің өмірім сол қалыпты өзгермеді дәріхананың жұмысы мен үй тірлігі ешқайда мойын бұрғызбады бәйбішенің беті бері қарай бастады өз аяғымен жүріп тұратын халге жетті енді маған қалай да сәкеңді тусала алу керек болды олай болмаған жағдайда менің құралақан қаларым сөзсіз сол үшін ертеңгі туған күніме сый алғым келді дөңгелек үстелге бәрін салып жайып қойдым анам мен бауырларымнан құттықтау естіп сәкеңнің сыйын күттім көп өтпей қаладан ол жетті жалтылдап тұрған жаңа көліктің кілтін сыйға тартты алайда бұл өзінің емес бәйбішенің сыйлығы екенін айтып жылы лебізін білдірді сөз соңында бақытты болғаймыз деп қосып қойды бұл сөзге менен құрақ ұшып шексіз қуандым орыннан атып тұрып мойнына асыла кеттім дегенмен есік көрген еркек емес пе ақ төсекке атып ұрды сонан соң сонан соң көзіме көк шыбын үймелетті импотент деп жүрген сәкенім жанымды жаханамға жіберіп ұяшығымның тасталқанын шығарды ол аздай соққан үстіне соққылай өзі иіліп тұрған қысты аясын ба ұршыққа иіріп таңға дейін тыным таптырмады міне енді бұл арманына жетті өйткені тоқал болып осы үйдің тоқалының мүшесі атанды арманыма жеттім десем де армансыз адам бола ма мұнан кейін да маған тағдырдың тосын сыйы таусылмады сәкеңді қолға түсіріп алып жұмысқа бірге барып кеп жүргенде араға 15 күн салып бәйбіше жетті енді бұл бұрынғы бәйбіше емес Әжар кіпті кіріп тіпті сұлуланып кетіпті мұны көрген сәкең менен бәйбішеге секірді әрине бұл менің күткенім емес ішім киіп іштарлық басталды осылайша кешегі ең жақын әпкетайым бүгін басты жауыма айналды қысқасы тоқалдың күні құрсын бұрынғы байлар жас тоқалды айналшықтаса мына сорлы бәйбішеден асалмады бұл менің зығырданымды қайнатып жарылуға жеткізді жарылмай қайтейін бәйбіше келгелі үш күнде байсымаққа бір келмеді тіпті бөлмеме бас сұқпады міне осыдан соң бәйбіше менің ит мысық ойынымыз басталды шыны керек оның не ойлап жүргенін білмеймін әйтеуір үнсіз жүрді тіпті ол біздің соңғы он күнде бірге болғанымыз білмейтін сияқты немесе білсе де білмегенсіп жүрді мен болсам жарылудан асақ алдында тұрмын негізі осының бәріне өзім кінәлімін қайдағы біреудің сөзіне сеніп тар жерге басымды тықтым енді міне не әрі емес не бері емес тарыға таласқан тауықтардың күнін кештік ал оны бөліп беретін әтештің түрі анау кәрі күркеден бері келмейді тіпті мен жайлы ойламайды бар жоғымды да сезбейді сонда мен қалайша төземін мұны ашып сөйлеспесем болмас дедім ал сәкең товар күтіп қалада қалған сіңіліммен деп сөйлеткен сылқым бүгін өте көңілді отыр Күйсі жүргенімді сезсе керек сіңілім сұраған ыңғайсыз екен сонда да сен айтшы сәкең қандай өзі дейді басын төменге салып о міне бәйбіше білмейді емес бәленің бәрін біледі айттым емес пе тек білмегенсіп жүр мен не дейін өзі сұрағанда біздің сәкең жақсы адам ғой бірақ сіздің бөліспейтініңіз жаман екен дедім түрі бұзылып ойға батып кетті менен онан сайын күшке міндім мен әлі де түсіне алар емеспін әпкетай мен бұл үйде кіммін өзі мысалға мына сізге кіммін сәкеңе кіммін егер мен сіз ойлағандай тоқал болсам онда сәкең неге маған жақындамайды маңыма жоламайды ал егер сіздің сіңіліңіз болсам онда мен неге некеге тұрдым сол некеге сіз өзіңіз тұрғызған жоқсыз ба мына сөзге бәйбішенің басы қатты ауыр күрсініп судан жұтынып алды да барын ақтаруға кірісті сіңілім дейді сіңілім біз сіңілім біз сәкең екеуміздің таңдауымыз тең жасырмайын екеуміз ойласа келе саған тоқтадық айттым ғой сені мен о баста ауруханада көрдім содан сәкеңе жеткіздім тоқал ал деп көндірдім негізі осы тоқал деген сөзді ұнатпаймын дегенмен шын мәнде сен тоқалсың ол сенің көңіліңе келмесін бұл біздің салтымызда бұрыннан бар ал енді сен жақсылап тыңда біздің екі қызымыз бар оларды өзің көрдің білесің бірақ ол екі қыздың екеуі де шетелде қазақстанға келгісі жоқ үлкен қыз сондағы бір американдық компанияда жұмыс істейді айтуынша болашақ күйеу баламыз сол елдің азаматы яғни американдық онан туған баланы біз асырап ала алмаймыз оған американың заңы жол бермейді жалпы америка деген мемлекет өз азаматтарын ешқандай шетке бермейді ал қыздың жалақысы жоғары тіпті өте жоғары жылдық табысы 110 он мың ақш доллардың көлемінде сондықтан да ол елге келмейді тұрмысқа шығып сонда қалады ал екінші қыз оқуда оқуын бітіргенмен оның да елге қайтқысы жоқ ал мына менің жайым саған белгілі сәкеңе де белгілі өзіме де белгілі менде бала туатын мүмкіндік жоқ ондай мүмкіндік осыдан 15 жыл бұрыннан айрылдым тап қазір бір аяғымен көрде жүрген адаммын бір аяғымен жерде жүрген адаммын ал мына сәкеңе бала керек қысқасы осын шама мүлікке ие болатын мұрагер керек егер де сен сол мұрагерді туып берсең онда осының бәрі сенікі тіпті мен екі қызым үшін қайғырмаймын менің санамда сан түрлі ойлар шықты қаншама уақыт өтті көктем келді менің жүйкем сыр бере бастады қысқасы қайғыдан қан жұттым сөйтіп жүргенде көктем келген еді ал менің жағдайым күннен күнге төмендей берді тіпті жығылғанға жұтырық дегендей бала көтеріп қойыпты сөйтіп баласынан құтылуға асықты өйткені қорыққанынан күйзеліске түскені соншалық миы істемей қойды бар ойы сол баладан құтылу мүмкін мұнысына біреулер сенер біреулер сенбес өйткені бәйбішенің көзқарасы оны қатты ойландырып тастады бүгін өзі мазам болмай салым суға кетіп жұмыстан шыққанмын жаз басталғаннан тұмау жұқтырдым ба білмеймін қалтырап дірілдеп үйге әрең жеттім аулаға кіргенше ойыма келмеген бүгінде тоқтаған көлігімнен түспей тұрып зәулім үйге көз жүгірттім өйткені бұл үй маған бұрында жұмақ көрінсе тап қазір тозақ көрініп жүр сол үшін де көліктен түспей жан жағыма қарайтынды шығардым қиялымда құдды бір жаналқыштар босағада күтіп тұрғандай болды бойымдағы бұл қорқыныш күннен күнге дейін түссе басылатын түрі жоқ әлденеден күдіктенетін сияқтымын құдай сақтасын әне екінші қабатта бәйбішенің терезесінен біреу қалап қарап тұр жарықты сөндіріп тастапты алайда ашық тұрған есіктен жеткен жарықтан перде артынан сығалаған біреудің сүлбесі анық көрініп тұр Жалмажан көлігімді іштен үліп алдым тіпті оталдырып үлгердім сйм де әлгі терезеге қайта үңілдіммі міне, ме міне. енді ешкім жоқ терезеден сығалаған сүлбе ізімде ғайып болды енді маған бәрі де айдан анық бола бастады мені бұлар сырттан бақылауға алған сияқты ғой жүргіш дейді ме әлде жезекше дей менің кеше ғана қыздығыммен қоштасқанымды бәйбіше білмесе де байсымағым білуге тиіс қой жоқ олай емес менен олар ешқандай күдіктенбейді олар мені басқа ниетпен бақылауға алған оларға мен емес менің құрсағымдағы балам керек ал өзім тікке де тұрмаймын сол үшін де мыналардан ертерек құтылуым керек немесе құрсағымдағы баладан құтылу керек міне мен осы оймен болмады сыртқа есік айқар ашылды сөйтті де аузы басын тұмшалап ұзын көйлегін бүйірткен біреу маған қарай аяңдай берді қорыққанымнан көлік тізгінін қыса түстім тұла бойым қалшылдап кетті қорықпай қайтейін мына келе жатқан жаналық жалмауыздың тап өзі міне жетіп қалды тіпті жақындай түсті жүзіне қарамауға тырысып бақтым ол болса көлік терезесін қағып тұр амалсыз мойымды тұр, бұрып бетіне қарадым сонда ғана ес жия бастадым өйткені бұл бәйбіше еді сөзін естімесем де естісем де бірден келер деп сөйлеп жатты содан ғана маған есікті ашып көліктен түскім келді алайда орнымнан тұра алмадым Аяқ қолым денеме көнбей қойды енді маған бәйбіше көмектесуге кірісті маңдайыма суық алақанын басқандай болды сөзіне әрең деген түсіне бастадым от болып тұрсың ғой сіңілім ау неғып көліктен түспей отырсың десем қозғалуға шамаң жоқ екен ғой дейді сонан қалтасындағы телефонын алып сәкеңе қоңырау соғып тезде жетуін сұрады одан жедел жәрдемге хабарласты осының бәрі мені сүйемелдеумен жүріп жасады өзі жарымжан сорлы әупірімдеп жүріп жатын бөлмеге кіргізді төсегіме жатқызып қан қысымымды өлшеді білегімнен ұстап тамырымды басып тыңдады сол арқылы жедел жәрдемге қайта хабарласып тездетіңдер деп бұйрық берді үйдегі қобдишадан алып ине ал мен болсам тек ішкі дүниемен арпалысып жата бердім өйткені сөйлеуге шамам болмады онан соң сәкен жетті оның соңынан іле шала жедел жәрдем жетті онан соңғысы есімде жоқ мен ұйқыға кеттім сол жатқаннан мол жатып ертесіне ғана бас көтердім енді менің басыма қара бұлт үйірілді бөлмеме келген бәйбіше сүйінші сұрап жатты жүзінен күлкі көрсем де жүрегінен көре алмай қатты қиналдым меніңше мысқылдайтын сияқты үстімнен күлетін сияқты жасырғандары бар сияқты қысқасы бір қорқыныш бойымдан кетпей қойды ішімдегіден құтылу ойымнан кетпеді сол ішінде тезде орыннан тұрып жұмысқа шықсам екен деп армандадым өйткені дәрханама жетсем баладан құтылудың жолын табатын еді қолдан түсік жасап түсіп қалады деп кім сұрап жатыр ал енді мен неге мұны айтып отыр екенмін неге түсік жайлы ойлап отырмын өйткені мен төсек тартып жатқалы сәкең мен бәйбішенің өзара сыбыры көбейді күңкілдеп сөйлесіп кейде ымдасуды шығарды ол аздай маған деген көзқарастары өзгеріп шыға керді бір үйдің болған соң бұл менің жаныма батты біле білгенге бұл деген қиынның да қиыны қой бүйткен тоқалдығы құрсын бүйткен байлығы құрсын деп жаттым бәрі мен ойлағандай болып жатты өйткені бұл дегенің жайған алдап қой екенін түсіндім жұмысқа жібермей көзден астау деп түсіндім ол аздай қазірше ешкімге айтпай ақ қойшы дейді тіпті мамаңа да айтпашы соңында серпе жасайық дейді не десем тіл көзден сақташы сәкеңе мұрагер селашы дейді сосын сырттай кеп айналып толғанамын іштей ұры көзбен ұрлана қарайды мүмкін өзі тумаған олды мен туғанды қалайтын шығар мүмкін қаламайтын шығар бәйбішені аңдып отырып сыртқа кеткенде номерін тердім ау сабаш қалайсың деді ойында түк жоқ сорлы Жақсымын бәрі жақы менде асылбек астанаға келсең хабарлашы сөйлесейік дедім мұндай сөзді күтпеген сорлы қатты қуанып кетті егер аса қажет болсам ертең ақ келейін тек құр қол қайтпасам болды дейді қулыққа салып ойбу енді не десем екен құр қол қайтпасам деген сөздің астарын тез түсіндім өткен келгенде қырындап көрген бірақ мен қарсы болғанмын сол үшін де құр кеткен енді келсе оған ешқандай кедергі жоқ боларын болып бояуым ғой оның үстіне ол маған ұнайтыны тағы бар өзі де кет әр емес өйткені сол келгенде менің жүріс тұрысыма қатты таң қалған. Осындағы ақшаны көргенде тіпті де есі кеткен сонда айтқан сөзі бар уәдесі бар сабаш сен тек қана менікі болшы мен сен үшін бәріне дайынмын деген міне сол мүмкіндікті неге маған пайдаланбасқа неге мына екеуінен кек алмасқа неге екеуінің де көздерін құртпасқа тіпті бұл дегенің дұрыс сияқты ғой егер бәрі де мен ойлағандай болса бәрі де асылбек екеуміздегідей қалағандай болса онда мына бізге арман қалмас арадан үш күн өткенде асылбектен мен астанаға жеттім қайдасың деген хабарлама жетті асылбектің келдім деген хабарламаны алғалы бері жаным таппай қойды ойлап қоям, тап осы жерде аяғымды шалыс басқаны ба әлде менің құтқарушым ба міне осыны қанша ой елегінен өткерсем де жауабын таба алар емеспін ал кездессем оны мыналар білсе мені бұл үйден қуып шығары сөзсіз Олмаған анық көрініп тұр бірақ ондай жағдайда мен бұл үйден кетсем де өзім сейген асылбекпен өмірімді бастаймын бірақ мұншама байлықтан құр қалып қарапайым көптің бірі болып өмір сүремін ал кездеспейтін болсам онда менің болашағым тұманды баламды туған күні бұлар менің көзімді құртуы мүмкін ол кезде бәрі де кеш болады бірақ бұл анық сондай болады деген емес деп өз ойыммен шатасып жаттым оның үстіне маған келуге бәйбіше көз алдыма тыйым салды ғой бізге бала керек қой сәке ол үшін сіңіліме тыныштық керек доктор жақындауға болмайды деп айтты деген ол ол ма осыншама сөзді айтып алып сәкеңе қарап жымиғаны тағы бар Оны мен қоса қос көзімен көрдім міне бұл екеуінің ым шымы бір деген сөз жасырғандары бар деген сөз сондай ақ жеке доктормен сөйлестім аптада бір келіп қарап береді ақшасын төлеп тұрамыз деген сонда бұл қалай неге мені ауруханаға апарып көрсетпеске неге мені өз еркіме қоймасқа демек мұның бәрінің астында бір себеп бар қой ендеше өз қамды өзім жасайын есің барда еліңді тап асылбекке хабарласайын деп хабарлама жаздым қайдасың дедім әтегеннен аман саулықтан бұрын өйткені таң атар атпас онымен хабарлама арқылы хал сұрасып тастағанбыз Астанадам дейді міне осыдан ақ белгілі асылбегім телефонға телміріп әрең отыр ғой ол аздай тағы да хабарлама жетті қашан жұмысыңа келесің мен правидамын дейді ойбай правида болса да ол маған тұр ғой дейді жаным ау телефонын құшақтап осы маңда ғой өзі қап енді қайттым, мына жерден қалай шықсам екен қандай жолы бар мына бәйбішеге не деймін күте менен хабар болмағанша жазба өзім жазамын жаным дедім әрине ол күтпей қайда барады өйткені өткендегі кездесуде мен одан құрдастардан қалған үшеу едік міне де мен де кеттім ал сен неғып үйленбей жүрсің деп сұрағанмын сонда олмаған сені күтіп жүріп кеш қалдым деген еді оның рас өтірігін мен білмеймін мына үйден шығу үшін ауруханаға барып тіркелуге тұруым керек демін бе өйткені құрсақ көтерген қыз келіншектерді мемлекет жеке бақылауға алмай ма әрине мемлекеттің бақылауында болады сол үшін де тіркелу қажет міне бұл табылған ақыл дегенімше болмады қолына стакан мен таблетка қорабын ұстаған бәйбіше жетті мен болсам көзімді жұмып алып үнсіз жатырмын міне қаным, мен маңдайымды ұстап көрді үстімдегі мен аяқ қолымды қымтай түсі, онан барып терезенің пердесін ашты көріп жатырмын түс болып қалыпты сонда ғана ұйқыдан оянып көзімді ашқандай болдым мұны көрген бәйбіше бетіме қайта қарап қорқынышты үңілді құдды бір жаналық жалмауыздың тап өзі қарап тұрғандай сіңілім мына дәруменді ішіп жіберші жай витамин ғой қызуң түсіп бетін қарапты Қарыныңды ашқан шығар кешелі бері нәр татпадың ас бөлмеге барып тамақ ішейік болмаса осында келейін дейді әрине мұнысы дұрыс менің де өз аяғыммен барып тамақты сонда ішкенім жақсы осылайша өзім жүре алатынымды дәлелдегім келді себебі ауруханаға барамын деп сұранғалы отырғаным жоқ па сол ішінде орнымнан тұруға асықтым бәйбіше болса қолымнан тартып көмектесіп жатты сонан соң екі жарымнан сүйемелдесіп жүріп асханаға жеттік шынымен де қарным ашыпты сорпаға бас қойдым маңдайымнан ақ тер бұрқ ете қалды міне осыдан соң әңгіме төтесіне көшіп сұрақты үйіп төктім мен жұмысқа шығамын мына үйде қарап жата алмаймын жұмысқа үйренгенмін деді болмайды деп селт қалғанбайыпше қалған бәйбіше үзілді кесілді қарсы шықты саан болмайды. неге болмайды деймін де мен де қасарсып ол болса бәрін түсіндіріп әлек сондағы түсінгені мынау ғана менің құрсағымнан балам түсіп қалуы мүмкін екен мұндай ауру өмірде бірен саран кездесіп тұрады мамаңа айтпа деді. Айттыңшы, мама неге керек солай дұрыс дейді бәйбіше тыңдашы дейді осы баланы үшеулеп аман есен өмірге әкелуіміз керек бұл біздің басты мақсатымыз дейді егер де жүзі аулақ баланы түсіріп алсаң онда сенің анаңның алдынан біз қандай қарабет адамдар боламыз сондай қызым түсік тастапты деген сөз тек бізге ғана емес сенің де анаңа қандай қатты дейді. шонжыға екінші емге баруым керек. Тап қазір мен өзімді емес сені ғана ойлап кете алмай жүрмін бірақ бармасам болмайды пайдасы тиіп жатыр дейді сол пайдасы тиіп жатыр деген сөзі рас ол емшіден жарқырап жатырап келеді ал қалған сөздері өтірік мұның бір өзіндік құпиясы бар реті кеп тұрғанда езіп алайын деп сөзді көбейте түстім мен ауруханаға барып тіркеуге тұрғым керек айда үш төрт рет дәрігерге қаралып тұруым керек мына үйде жата берсем не боламын тысқа шығып таза ауы керек арасында жұмыстан хабар алып тұрсам да бір сәкең қай біріне жүгіреді астымда жеке көлігім бар барып кеп тұрамын мына сөзімнен соң бәйбішенің салы суға кетті тіпті не айтарын білмей қалды не мақұл демеді не қарсы шықпады көзіне жас үйіріліп орнынан тұрды сол сәт қалтасындағы телефоны безілдеп қоя берді міне осы қоңырау мені құтқарып қалды өйткені стол үстінде тұрған телефоным зың етеп сілкілдеп дисплей бетіне келесің бе жаным күтіп отырым ғой деген хабарлама шықты абырой болғанда өз телефонына қарап әуреге түскен бәйбіше мұны байқамай қалды сенің өзің барып тіркелуің шарт емес сені осы екі үш күн бұрын тіркетіп қойғанмын сондай ақ ауруханаға баруың шарт емес саған дәрігерлер жалдап қойғанбыз аптада бір күн келіп тексеріп тұрады ал жұмыс сәкеңнің өзінен артылмайды ол үшін қайғырмап қап жеме қысқасы сіңілім құрсағыңдағы баланы дүниеге әкелесің сонан соң қайда барсаң да өз еркің қазірше мен не десем талқыға салынбайды міне осыдан соң үш адам бір балаға таласқан күндеріміз басталды менен үмітін үзсе керек асылбек те хабарсыз кетті бірақ ара тұра хабарласып астанада құрылыс саласында жұмыс істеп жүргенін айтады бәйбіше айтқандай жеке дәрігерім апта сайын келіп қарап жүрді ішкенім алдымда ішпегенім артымда болды араға ай салып бәйбіше шонжышына ұшты сәкең бизнесті өзі сиреп жүрді енді маған сәкеңді өз жағыма жығу ғана қалды бәйбіше жоқта оған да қол жеткіздім көтерілген қарнымды көріп ол сорлы құрдай жорғалады осылайша бәрі де өз орнына келіп өмірім бір қалыпқа түскендей болды бірақ араға ай салып бәйбіше қайтып келгенде бәрі де өзгерді есіктен күлімдеп кірген бәйбішені көрген сәкен қатты қуанды қуанбай қайтсін сырт көзге денсаулығы түзеліп беті бері қарап қалған сияқты көрінеді кеше ғана өлем деп зарлағанын кім білсін мына түрін көргенде бұл қатынға өлімнің ауылы жақындай қоймағанын түсіндім осылайша маған өз бар мен арманымның ауылы алыстай түсті әрине бұл менің ашуыма тиіп зығырданмды қайнатты бизнес шайлы ақылды да бәйбішемен бөлісіп соның сөзіне жүгінді ал үш айда бұл бизнесті ұршыққа ерген мына менен ештеңе сұрамайды тіпті сол бизнестен мені алыстатқысы келгендей көрінді қысқасы соңғы үш айда бұл үйден береке кетті тіпті бұрынғыдай бір дастарханның басында отырмайтын дәрежеге жеттік бірақ мен осының бәрін өзімнен екенін ол кезде түсіне алмадым бұларға менің балам ғана керек деп ойладым оны сарлауға менің өр көкірегім мен қырсық мінезім ұрша бермеді қалай шыдайын өлем деген бәйбіше өле қоймады бәрін өз қолымнан алсам деген менің арманым орындала қоймады өйткені батпан құйрық мынадай байлықты ешкіммен бөліскім келмеді осылайша іс насырға шауып арамыз аршақтай берді бұған шыдамаған сәкең бір күні басымызды қосып мыналарың болмайды ғой қойыңдаршы дейді мен оған үзілді кесілді қарсы шықтым жұмысқа шығамын бәріне өзім қараймын үйде отырып жалықтым дедім енді сөзге бәйбіше араласты сіңілім саған болмайды денсаулығыңды күтсейші сен бірінші біз күткен періштені аман сау дүниеге әкелші әрине бәйпшенің бұл сөзді мені қанағаттандырмады өйткені оған мен сенбеймін неге мен үйде жұмысыз отыруым керек құрсағына бала біткен жалғыз мен бе неге мен өз қатарларымнан кейін қалуым керек енді олар маған қосыла жауап берді саған дәргердің нұсқауы сол болса қайтесің баланы жоғалтып алымыз мүмкін сенбесең өз дәрігеріңнен сұрашы дейді қысқасы олар маған осылай ақталмақшы болды алайда бұл сөзге мен бәрбір сенбедім өзім өз құлағыммен естімегенше сенбеймін дедім бірақ сонда да күмәнім басылмады өйткені маған келіп жүрген дәргерлер, мыналарды сатып алуы мүмкін ғой солай деп айт десе солай сайрамай ма ақшасын төлеген соң бітті соның кейін ойлап әнін айтады емес пе қысқасы менің сөзіме ашуы келген бәйбіше өзі сыйлаған көйлекті жары бағасына сатып жіберді енді бұл менің онан сайын қанымды қайратты ашу қысылып айғайлап бердім мұндайды күтпеген рас енді менен бәйбіше де бай кетті мен болсам сонда да сәкеңнің соңынан қалмадым жағаласып жармысып жүріп жұмысқа шықтым анама хабарласып бала көтергенімді баяндап бердім ойында түк жоқ анам қатты қуанып кетті балалардың оқуы басталмай тұрып келіп кеткенін айтты міне мен осылайша қатты өзгеріп жаттым тіпті ашуым келсе айғайға басып оған да жанашырлық танытпадым ішімдегі бала тұрғанда бұл ешқайда бармайды байлаусыз да айдаусыз да жүреді деп ойладым сөйтіп жүріп неке қағазымды сұрап оны да алдым миын жеп су жаңа көлікті қайта алдырдым енді маған төрт қабырғам түгелдей көрінді міне мұның ең сорақысы сол осының бәрін мен өз жеңісім деп есептедім осылайша күн артынан күндер жалғасып жатты менің де қарным қампиып шыға бастады құрсағымдағы ұл деген сөз онан сайын менің мәртебемді көтерді төбем көкке жеткендей болды мұны естігенде сәкенде де жыр жүгірді. -жы айтқанымды екі орындап жүрді ал қолынан билігі кеткен бәйіпше күн сайын төмендей берді ақыры үшінші рет емделуге кетіп тымды. бірақ ертең жолға шығам деп отырған бәйбіше соңғы рет кешірім сұрады тіпті өз аяғымен бөлмеме келіп тұрып сұрады соңғы рет өтінішім болсын жұмысты қой денсаулығыңды күтші сіңілім не дейін жеңіл тілмен мақұл сіз үшін қам жемей қойыңыз деп айтып салдым ол болса ол деген ол тек сәкеңнің ғана емес ол менің де арманым ғой түсінші деп құшақтап маңдайынан иіскеді бетімнен сүйіп сәттілік тіледі жарайды сіңлім анаң айтқан екенсің келіп жатса сүйінші темір тұлпар менен болсын бірақ әрі қарай мен оның сөзіні естігім келмеді тіпті тыңдамадым анама темір тұлпарды өзім де әперемін деп айтып салдым бір күні емделуге кеткен бәйбіше қайта келді денсаулығы бір қалыпты көрінгенімен іштей жеген аурудың зардабын өзімен бірге ала келді сосын өз өзімен оқшауланып алатынды шығарды тіпті қасына барғанда ашқа баршы ұл сенікі деп қайтарып жіберіп отырды осылайша бәйбіше үшін мына үйдің әні де сәні де кетті содан денсаулығы төмендеп өңі қуара бастады оны ойлаған сәкен анда санда көз жасын төгіп жүгіртіп алды осылайша менен күткен күн сайын жақындады сөйтіп жүргенде бір күні ала дорбасын арқалап ауылдан анам жетті сүйіншіңіз деп сызылған бәйбіше бір жарым миллионды қалтасына салып жіберді өйткені үйде темір тұлпар жүргізетін ешкім болмай ақшасын ала кетті мен де қалыс қалмай біраз ақшаны қолына ұстаттым онан сәкеңнің атағаны бар қысқасы менің анам бір күнде байып шыға келді ал мен болсам осының бәрі менің ғана жемісім деп жүрдім құрсағымдағы ұлдың сый бағасы деп жүрдім бірақ бәрін бәйбішеден естіген анам өзі кеп айтса тоқтамадым мен үйде жұмыссыз отыра алмаймын деп шығарып салдым сөйтіп жүргенде тағы да бір ай өте шықты менің де күнім жақындай түсті құрсағымдағы қошқар қозғала бастады бұл әрине менімен бірге бәйбішені де сәкеңні де қатты қуантты енді ол сорлы мені айналшықтай бастады бірақ байпшенің бас қасына барып кеп жүрді міне мен осылайша өз ме жетіп сәкеңді бәйпішеден тартып алдым Байпшенің жағдайы ауырлай түсті таң ата байпше бақилық болды Соңнан анашым деп еңіреп жылаған қос қала берді жарынан айрылған жарым жарымжан сәкең боздап сала берді осылайша сырты қызыл кірпіш үлкен үйдің іші қара жамылды қысқасы дәргер айтқандай өлшеулі өмір осымен бітті содан ғана мен бейбақ бұл бес күндік жалған дүние екенін түсіндім өкініштен өзегім өртеніп өксігімді баса алмай қатты қиналдым бірақ бәр де кеш еді бәйбіше қайтқалы сәкеңнен кейгетті. кетті өз өзімен күбірлеп сөйлесіп жүретінді шығарды тіпті мына ескерусіз қалдым ең жаманы сол арадан он күн өтсе де осы көңілсіздік күнде жалғасып жатты зар жылаған екі қызында менде мен де шаруасы болмады қысқасы мен бұл үйде өзімді бөтен адамдай сезіне бастадым өйткені ешкімге керегім жоқ сияқты көріндім тіпті ішімдегі ұлдың әкесі сәкенде менің бар жоғымды білмей қойды сонда да үмітсіз шайтан деген үмітімді үкілеп жұмысыма барып кеп жүрдім бұрын жұмыстан келгенде мына үйде бәпше, болмаса екен деп армандасам енді алдымнан шықса екен деп армандап жүрдім тіпті сағынатын да шығардым алайда сәкең де мен үшін бұрынғыдай болмады бұл жаз бітуге таяп күз жақындап қалған кез ал сәкең болса ауладағы гүлдермен әуреге түсті күзгі салқынға бастары салбырай бастады сырттай қарап қоямын сол гүлдермен ғана сырласып сол гүлдерге ғана шағатын сияқты бірақ ұлын арқалап жүрген мына мен көзі көрмейтін сияқты сөйтіп жүріп арадан тағы да бір ай өтіп жылап еңіреп шетелден үлкен қызы қайтып келді қырқына ұланыр ас беріліп қаланың мен деген дөкелері жиылды бірақ сонда да менмен -мен ешкімнің шаруашы болмады не еркек боп сәкеңнің өзі ешкіммен таныстырмады не қызы жақ ашпады міне осы оқиға мені күрт өзгертті мазамды алмашы баланы аман есен қолға алайық сонан соң бәрі болады деп қысқа қайырады ойбай ау балаға әлі үш ай бар ғой сонда үш ай осылай жүрмекпіз бе дедім қатты жабысып қысқасы бәйбіше қайтқалы ол қатты өзгерді о баста түсінгенім ғой жүрегі жаралып боп жүр деп үндемей жабулы қазан жабулы кейде қалдырып үндемей жүрдім бірақ мұнымнан түк шықпады сәкең бәрін тастады бұрынғыдай жұмыспен де шаруасы болмады мен менде шаруасы болмады анда санда кеп құрсағымды құшақтап жылап алғаны болмаса басқа түк бітірмеді қысқасы нағыз еркектен кетіп иеске айналды әрине бұл менің сықырданымды онан әрі қайнатты сонда да жақ ашпай сабыр сақтап шыдап жүрдім тіпті жұмысқа өзім еріп барып кеп жүрдім өйткені қарамасаң бизнес деген кері кеткенін біліп жүрмін оның үстіне сатушы қыздар не бүлдіріп жатқанын бір құдайдың өзі білсін мұны осында сатушы болғандар түсінеді ғой бұрында сәкен қатты ішкен екен қасқырды қанша бақсаң да орманға қарап ұлиды деген бар сол әдетін қайта бастапты демек мұның бар байлығын қолынан алып құйрығынан бір тебу керек бітті қысқасы орнымнан тұрып бөлмеме жеттім де телефонды ақтара бастадым қатар тұрған әрпінен асылбек дегенді тауып ойға батып соның құшағына кеткім келді асылбектің номерін тапқаныммен онан әрі аса алмадым өйткені тап қазір менің ойлап тұрғаным дұрыс емес оны өзім де білемін білмейтінім тек біреу ғана сол асылбекке мен өзі керекпін бе әлде жоқ па мүмкін ол менің қымбат көлігіммен қымбат киіміме қызыққан болар мүмкін оған менің тек қана ақшам керек шығар бірақ неге ол маған сені күтіп жүрмін деді иә дәл солай әйтпесе жасымыз 26-ға келді сынып бойынша үйленбеген екі қыз бір жігіт қалған едік міне мен де тұрмыс құрдым бірақ мені күйеуге тиген келіншек деуге бола ма мақұл болады дейік бірақ онан маған не пайда сол байсымағымнан қайран болмаса енді асылбек неге үйленбей жүр мүмкін мені күтіп жүргені рас шығар кім білсін сонда да асығуға болмайды қазірше сөйлесіп жүре керек сияқты көзім жеткенде ғана жағасына жармасармын бірақ ол мені күтіп жүре бере ме өзі де әп әдемі жігіт кез келген қызды қанжығасына байлап құрықтай алады оған оның сөзі де сымбаты да жетеді ол кезде енді тіпті де кеш қалуы мүмкін осылайша не әрі не бері бола алмай миым қатып көп жүрдім ал сәкеңді әлі де сол баяғы жүріс Гүлдермен мұңдасқаннан бері келмейді соңғы күндері тіпті өзгеріп кетті жұмысқа да өзім сиреп барып келіп жүрдім айтқандай жұмыс демекші осы жұмыстың да берекесі кете бастады өйткені бұрынғыдай табыс түспейді қала күн сайын үлкейгенімен бәсекелестер де көбейе ал кейінгі кездері тіпті жауынан соңғы саңырауқұлақ сияқты әр бұрышта бір дархана пайда болды ол аздай тәулік бойы 24 сағат жұмыс істейтіндер ашылды бұл әрине біздің бизнеске кері әсерін тигізді осылайша біздікі құздан құлап бара жатты ал сәкеңнің онда шаруасы болмай өзімен өзі арпалысып жүргеніне екі ай болды соңғы айда сүйреп жүріп өз көлігімді өз атыма өткізгенім бар онан басқа түгім жоқ Әлде қандай жағдай бола қалса қу тіземді құшақтап қу тақырда қаларым анық демек маған енді әрекет жасап тым болмаса мына үйді атыма керек сосын екі үш дәріхананы өз атыма аударым керек міне осының бәрін асылбек үйленіп кетпей тұрғанда үлгеруім керек ал енді ол үйленіп кетпеу үшін не істеуім керек оның жауап дайын ғой ол үшін мен оған үміт беруім керек қоңырау соқпасам да хабарлама жазып үміттендіре түсуім керек орайы келгенде кездесіп кафеге баруым керек бірақ онан әріге аспауым керек өйткені ол қауіпті сөйтіп жүріп сәкеңмен сөйлесуді ұйғарып іздей бастадым ол өлерде мас екен сәке сәке ау неғып жатырсың деймін ех сабираш дейді ғол маған басын әрең көтеріп қап құрғырай мынау удай мас қой тіпті әндетіп жатырған түрін қарашы жүгіре жортып үйден шықтым жетіп барып жұлқылай бастадым абырой болғанда орыннан өзі тұрып әндете бастады сүйемелдеп жүріп үйге кіргіздім қаным басыма шауып тұрса да жақ ашпадым қысқасы бүгінше деп үндемедім содан тағы да мені ой басты негізі маған осының ішкені де жақсы өйткені ішкілікке салынған адамнан өкімет баланы алып қояды демек қамқорлыққа деп берген ақшаны дүниені барлығын маған береді мұнан маған пайда келмесе жамандық келмесі анық қайтейін енді болашақта байым боп жарытпайтыны көрініп тұр бұл маған сол үшін керек қысқасы маған сәкеңмен сөйлесудің сәті ертесіне түсті кештікте отырғаным сол екен сәкең жуынып шайынып үстелге кеп отырды сондай ақ әй жоқ әңгімеге басты балам қандай менің балам дейді қарымды сипалап ойбай ау мынаған неқ бала керек боп қалды екен деймін арағын ішіп гүліне су құйып жүре бермеді ме екен не дейін бұған балаң жақсы дедім баладан үмітің болса ішкеніңді қой анау бизнес болса кер кетіп жатыр ал саған бәрібір сияқты ғой дедім мына сөзге көзі аларып таңдана қарады таңданбай қайтсын мен оған сен деп сенсіреп тұрмын шынымен де соңғы күндері сізден сенге көшкенім рас ішкен сорлы оған мән қоймаған тап қазір сапса отыр сол үшін сен деген сөзіме селт ете қалғаны анық сабираш дейді сабираш маған аздап уақыт берші өз өзіме келіп алайын сонан соң бәрі де жақсы болады тек сыйластығымыз кетпесінші түсінесің бе ол менің жиырма жыл отасқан әйелім ғой қалай ғана ұмыта салам дейді ойбу ақымағым ай ұмытпай қайда барады енді өлгеннің соңынан өлмек жоқ деген тірі адам тіршілігін жасау керек қой бұл-болсы әлі сол запыран құсып зарлап бәйбіше деп толғатып жүр қайтейін енді не дейін ішімдегінің бәрін ашып айтқым кеп жіпке тізе бастадым жарайды мақұл дедім бәрі де сіз айтқандай бола қойсын сізді сыйлап отыңыздан кіріп күліңізден шығайын керек десеңіз бұл өмірден сіз деп қана өтейін мен негізі соған бас тігіп тоқал болған қатынмын ғой сізді сыйлаған адам Мен тияқ сыйласын сәке бірақ ертеңнен бастап біз екеуміз біраз құжаттарға жүгіруіміз керек болып тұр өйткені әнеміне дегенше мен сіздің ұлыңызды дүниеге әкелемін бұл да соңғы күндері тыпыршылап ішімді тепкілеп жүр негізі осы құрсақ сипағанның жанның бәрін білемін мейлі сау болсын мейлі мас болсын мен оның көзінше құрсағымды сипасам болды бұл сорлы емпілдеп жүгіріп кетеді міне қазір де тап сондай болды жаным ау сабираш бұл менің ғана емес қарашаштың да арманы еді ғой әттең өз тойды көре алмай кетті жет алмай кетті соңында қара жер жалмап тынды қайтеін сума жалдың құрығынан құтыла алмады білесің ба бі? мен оны апармаған әулием қалмады бармаған елім қалмады анау израильге де апардым германияға да апардым тіпті сонау америкаға да апардым ал қытай дегеніңе айда екі рет апарып әкеп жүрдім сонда да ешкім араша түсе алмады қайтейін деп өксіп отырып қысқасы мынадан соң менің оған айтарға сөзім қалмады өйткені маңырап отырған адамға қыжат жайлы сөйлеудің өзі артық бұл енді адам болмайды осылайша жүріп жүріп бір күні іш құсабы бөледі себебі бәйбішесі қайтқан екі айда бұл адамда бері қарай өзгеріс жоқ Керісінше артқа қарай кетуде сонда да менің бұл адамға жаным ашай қоймадым. өйткені үйсіз күйсіз жүретін басқа ұқсап кетті осылайша кешегі сәкеңнен бүгін үмітім үзілді керісінше асылбекке деген құштарлығым арта түсті міне тап қазірде сол асылбектен хабарлама келіп тұр тіпті бір емес бірнеше хабарлама келіпті ашып алып бір бірден оқып отырмын әрқайсысы жаныммен басталып күніммен аяқталып тұр құрғыр жаныма сондай жақып барады сабыр енді сабыр шыдай тұр деймін ертең ақ біз екеуміз осы қаланың ең бай ең бақытты адамдары боламыз бір үйдің бағы бір адамға қонады деген рас екен бәйбіше қайтқалы біздің бизнестің де берекесі кете бастады оны мен сақтап қалуға қанша тырыссам да алға баспай қатты қиналдым маған көмектесетін байсымақтың жүрісі анау ол астай үлкен қыздың шетелден келгені жығылғанға жұтырық болды әй шай жоқ қаланың қақ ортасындағы дәріхана мен оңтүстікте орналасқан тағы бір дәріхананы сатып жіберді оған менің қарсы тұруға қауқарым жетпеді өйткені сол екі бірдей дәріхана соныкі. оған ешкімнің таласы болмауы керек екен ол ол ма бұл қызмын әбіржіп жүрген әкесін көргенде менен сырт айналып шыға келді тіпті осының бәрі мені кінәлап әңгіме айтты өзі қазақшасын сөйлей алмай отырып қазақтың қатыны ондай болу керек мұндай болу керек деп бұл ғаншық бәйбішеден де асып түсті қысқасы осыдан соң көксегенімнің бәрі қиялда қалып арманыма жете алмайтын жаққа шықтым енді менің басыма қара бұлт үйіріле бастады өйткені кіші қыздың да үлесі бар екен ол мына біз тұрып жатқан үлкен үй дейді сыйға берілген қағазы да бар дейді демек бұл үйден де болашақта айырылып қалуы мүмкін мұны ойлағанда тіпті есім шықты енді маған тез қозғалып қамдану керек әйтпесе тартысқа түскелі тұрған мұнша дүниеден құр анық ол үшін мен не істеуім керек ол үшін соңғы 10-15 күнде қараусыз қалған мына еркекке қарауым керек жетектеп жүрсем де бетін бері қайтаруым керек ал асылбек жайлы мүлдем ұмытуым керек тым болмаса ұмыта тұруым керек сонда ғана мына үлестен ұпай алатындай мүмкіндік бар әйтпесе бәрі бекер соңында далада қалып ел жұртқа күлкі болғаннан басқа түк таппаймын онсыз да бірі шалға тиіп десе енді бірі тоқал болыпты деп ауылды шулатқаны бар қысқасы қол қусырып отыра беретіндей пайда жоқ сол үшін де сәкеңді іздей бастадым ол төменде жалғы жүрген болуы керек ал үлкен қыздың қалаға кеткелі қашан ол келсе де түн келеді тіпті келмей қалауда мүмкін негізі бұл келсем жаңа жылға келермін деп кеткен еді аяқ астынан қайтып келді сөйтсем шетелден үй алмақшы екен соған ақша керек ал мына төменгі қабатта тықырлап жүрген бұл сәкең өйткені үйде екеуміз ғана дауыстап шақырып әу сабираш дейді Даусын анақ сезіп тұрмын ішіп алғаны айтан анық ал ішкен мен менің сөзім жараспайтыны бар өйткені сұрағыңа мардымды жауап бере алмайды сәке келіңіз екеміз отырып кешкі ас шек. индира келмейтін сияқты келсе де кеш келер дедім сөйтсем әндетіп алған сәкең сатыдан көтеріліп келеді көңіл күйі тіпті жақсы төрт бұршы құбыла Әус сәбиражан дейді тілі күмбірлеп сабирашкам менің менің бір саған қызық айтайын міне қызық әшейін де түк сөйлемейтін сорлы бүгін маған әңгіме айтпақшыма, сонда не айтқыс келеді тыңдап көрейін ас бөлмеге барайық сәке сол жерде айтарсыз жүріңіз дедім ішіп алған сорлы қалтырап алып алдыма түсе берді содан ас бөлмедегі үстелге кеп жайғастық сонда ғана анық көрдім қызы айтқан бар екен ау біздің сәкең шынымен де қатты әбіршіп жүдеп кетіпті арақ жақпайды маған сәбираш көмектесші құтқаршы мені дейді ойбу мынаны айтқан қысығының түрін қара аузына арақ құйдым ба мұның әлде сатып әпердің бе не айтасың мұндайда? өзіңізге байланысты ғой ішпеймін деген адам ішпей жүре алады қашанғы мен сізді сүйрелеп жүремін менің сізге шамам келмейді өйткені әнемне дегенше құрсағымды қолым алып балалы боламын құрсағымды айтсам бұл сорлының құрақ шатынын білемін жаным күнім айым деп айналып толғанып тастады қарнымды сипалап баласымен сөйлесіп мәз қысқасы мені құшақтап шыр алды ал мен болсам өз өзімді кейінге тарта бердім өйткені мөңкіген арақ иісі тамағымды қыршып өтті шынымды айтсам өте жиіркенішті бірақ мен бұрынғыдай өз бөлмеме тұрып кетпедім себебі мына адам маған аса қажет еді қысқасы қолындағы құжаттарын алмай маған тыным жоқ екенін түсінгенім қашан сол ішінде сөзге тарта қолыққа бастым осы баланы аман сау құшағыма алсам мен бұл үйден кетемін көзі аларып селт ете қалған не дейсің Оны не дегенің кетемін несі не дегенімді есідіңіз ғой мен үйіме кетемін дедім бозарып. онан соң ойымдағының бәрін жіпке кетісіп отырып айта бастадым кетпегенде қайтемін сіздің жүрісіңіз мынау ал бизнестің түрі анау бұрынғыдай сауда жоқ шетелде тұрады деп мақтанған қызыңыздың түрі мынау келді де әй қараған жоқ екі дәрхананы сатып жіберіп ақшаны қалтасына басты ертең екінші қызың келеді оның да атында біраз нәрсе бар шығар ол да солай жасаса сонда мен қайтпекпін мына баланы қалай бағамын сол ішінде осындай шешім қабылдамасам қысқасы ауылға кетемін дедім міне енді ол маған жалпылдады олай болмайды сабираш іле шала жауап қайтарды. болғанда қандай болады тіпті қатып кетеді көресіз әлі басы салбырап кетті тілін жытқандай шақтай берді содан біраздан соң барып аузына сөз түсті сонда мен қайда барам дейді көзі жыпылықтап білмеймін дедім де сөзімді жалғай түстім сіздің ең бастысы баратын жеріңіз бар өйткені міне мынадай үйіңіз бар бір екі көлігіңіз бар ал мен мына қайда барамын үйімнен басқа баратын жерім жоқ бірақ мен үйіме кетер болсам онда қайтып келмеймін баланы да бермеймін егер де мен мен мына балаңыздан айырылғыңыз келмесе онда бізге иелік етіңіз арақты мүлдем тастаңыз сосын мына менің атыма бизнестің бір бөлігін өтіріп беріңіз ал маған сенбейтін болсаңыз мына балаңызды атыңызға қалдырыңыз дедім а иә дұрыс деп қоштай жөнелді сезіп тұрмын бұл сорлының менен де баламда да жоқ бірақ бірақ деді де жер шықып үнсіз қалды мен енді онан сайын күдіктене бастадым қатты ойға баттым шынымен де мұның атында түк жоқ қой екен ғой деген ойға қалдым иә бұл сәкеңнің атында түк жоқ қой деген әңгімені бұрында құлағым шалғаны бар міне бүгін де сонысы анық болды әйтеуір абырой болғанда көп жүрмей үлкен қыз шет кетті сонда ғана мен одан құтылғандай болдым алайда араға апта салып қайта оралды қандай да бір құжаттар үшін келіпті бірақ кіші қыз да ерте келіпті ол аздай мына үлкен тағы екі дархана осы кіші қыздікі боп шықты әрине мұны білгенде мен де қарап отыра алмадым осылардың ұрпағын арқалап жүріп не үшін қарап отыруым керек дедім таныстарым арқалы мықты адвокаттар іздей бастадым міне осылай бәйбішенің сүйегі кетпей тұрып өзара қан апай басталды үш күнге келдік деген қыздар бір бума қағазды құшақтап көп жүрді онымен қоймай маған да кесе көлденең шарт қойды ұлды туып бересің дейді ол біздің бауырымыз ол біздің анамыздың арманы сонан соң мына үлкен үй орталықтағы екінші үлкен дәрхана сенікі өз көлігің ол өзіңдікі онымен шаруамыз жоқ ал қалғанда сенің шаруаң болмасын сосын біздің әкемізді тастап кетпейсің сондай келісім шарт жасаймыз дейді әсіресе үлкен қыз өзінің тасбауыр безберектігін көрсетіп бақты негізі осы европада өскен жастар қайырсыз келетіні рас екен мұндайды бұрын газет журналдан ғана оқитын едім міне бүгін сол менің басыма келді қайтейін менің осығанда мақұл деп бас изгегеннен басқа амалым қалмады осылайша үш күнде менің де сәкеңнің де сондай ақ ұлымның да тағдыры шешілді осыған да құдайға шүкір деп қойдым бірақ осының бәрі кімнен келді маған сол жұмбақ болып жүрді өйткені үлкен қыз кеткеннен кейін сәкеңе көңіл көліп қарамаған рас ал ел көрген жер көлген, мына қаншықтар әкесінің жағдайы болмай жүргенін біліп жүр қысқасы мен сәкеңнің қараусыз қалғанын мойындап тындым сол үшінде бұл екеу маған шарт қойды міне осындайда ғана адам баласының тең теңімен тезек қабымен болғаны жөн екенін түсінеді екенсің егер де осы сәкеңнің орнында өз теңім болар ма еді онда менің тағдырым басқаша жазылған екен деп ойлап қоям әттең өкініштен өзегім өртенді сонда да сабыр сақтадым ал екі дәріхананы сатқан екі қыз европасына қайтып ұшты арадан үш күн өткенде күтпеген жерден дене қызуым көтеріліп менде жүрек айну басталды соңғы екі айда өзіме қарап жүрген дәрілерді де қайтарғаным бар осы қызуды асқазаным деп түсінген мен бейбақ сол күні ауруханаға бара қоймадым қысқасы осылайша өз бақытымды өзім басымнан ұшырдым кеш болса да жедел жәрдем шақырған сәкең бармағын шайнап қалды ал ауруханаға түскенмен апта жатып басып салбырап дымсыз келдім ішімдегі бала жеті айлығында шетінепті міне осыдан соң сәкенмен арамыз тіпті алшақтап кетті ол ішуді онан сайын үдетті қой деп қарсы тұруға менде шама болмады бұл хабарды естіген анам арқалап ауылдан келді Оны менде түк өзгермеді қысқасы басыма қара бұлт үйірілді осылайша күндер зулап өтіп жатты күнім жақындаған сайын шет елден қоңыраулар жиілеп кетті енді менің барар жер басар тауым қалмады болған жағдайды айтып ақталғаннан басқа ештеңе таппадым мұны естігенде кіші қыз еңіреп жыласа үлкен қыз онан сайын қаһарын төкті жаңа жылда екеуі де келетіндерін айтып шүйлікті енді менің болашақ тағдырым қыл үстінде тұрды сонда ғана мен бейбақ бәйбішенікі дұрыс екенін түсіндім не десем де ол да білікті маман ғой қанша айтса да тыңдамадым тіпті жалынса да ескермедім міне дәргердің айтқанын істемей дәрілерін ішпей сол бәйбішенің айтқанымен бірдей болып шықты мен тек қозғалмай жатып қана ұрпақ жалғай алады екенмін бұл маған үлкен сынақ болды көз жасымды көлдетіп тұрып төктім мына өмірге деген өкпем қара қазандай болды бизнес жайында қалды осылайса мен сең жүріп арадан біраз күн өткенде емделуді ұйғардым өйткені жаңа жылға әлі үш ай бар тағы да көтерсем деп ойладым көлігімді сатсам да емделемін маған бала керек мен әлі жаспын дедім сенікін сатпаймыз менің көлігімді сатамыз дейді ол қысқасы сәкеңнің көлігін сатып емделуге кірістім бірақ қайда барсам да алдымнан сол бір жауап шықты өз өзіңді күтуің керек дейді сосын барып бала көтересің қысқасы бизнесті жинап тастап сәкеңді ертіп жолға шықтым әулиелерді араладым жалпы қазақстан бойынша аты шыққан жеті әулиеге бардық сонан түркістаннан бастап соңынан бекет ақа, атаға түнеп шықтық осы әулиелерге барғанымыздың пайдасы тиіп қуанышым қойныма сыймады ең бастысы мен тағы да көтердім ал сәкең мүлдем арағын қойды енді біздің өміріміз қайтадан бір қалыпқа түсе бастады бизнесті қайта жалғастырып үйдің берекесі қайта кірді кәдімгі ерлі зайыптылардай күн кешіп жаттық ал қыздар келетін жаңа жыл жақындай түсті енді біздің төрт құбыламыз түгелденді екі қызды осындай сүйіншімізбен қарсы алайда мен асыға күткен арман тағы да аяқсыз қалды жұмыс дегенді ғой тіпті қалаға асық түлікке шықпа бәрін папа өзі реттейді сен бізге бауырымызды туып бер деп шаң кеткен үлкен қыз аяғымды тұстап тастады міне осы сөзден соң тағы да қорқа бастадым негізі мен өзім жұмысқа шықпаймын деп жүргенмін енді мені қайтадан ой басты баяғы үрей қайтатуды туды бұрынғыдай бойымды қорқыныш биледі ішкі дүнием тағы да күйзеліске ұшырады бірақ бәріне де шыдап үнсіз жүріп қыздарды шығарып салдым сәкен де жұмысты өз қолына алды алайда қатынға арқа сүйеп қалған сорлы мен ойлағандай болмады бұл менің онан сайын жүйкемді жұқартты содан тағы да сол баяғы сұрақ көкейімде тұрып Қысық баланы туып бересің дейді бізге бауырымыз керек дейді ол анамыздың арманы еді дейді сонда ғана орталықтағы үлкен дәріхана мен мына үлкен үй сенікі дейді бұл қалай сонда балалы болсам маған ештеңе бұйырмай ма бұлардың не ойлағаны бар демек мыналарға менің балам ғана керек өзімнің бар жоғым көктейін болғаны міне бұл менің ойым ал көксегенім басқа менің қарап жатпай күресу керек иә yeah, жақсы адвокат тауып алып күресу керек ондай адвокатты мен тауып та қойғанмын номерін теріп алло деймін алло адвокатпын иә тап өзі айта беріңіз өз ойымды жіпке тізіп айта бастадым көк тұмдай қойған жоқ маған бейтаныс бір мекен жайды айта салды сонда келіңіз дейді қандай құжаттар барын бәрін әкеліңіз енді не дейін мақұл деп тұтқаны тастай салдым рас я? тастай салдым өйткені менің қолымда ешқандай да құжат жоқ тек неке қағазым ғана бар онан не пайда ішімдегі бала енді екі айлық болды бірақ бұл менің сол адвокатпен сөйлескен алғашқы және соңғы сөзім болды өйткені арадан ай өтпей ішімдегі бала қатып қалып екінші рет түсік тастадым енді қайттым құдай маған шынымен де бір перзент бермейді ме мүмкін кінә менен емес шығар өйткені бәйбіше бір сөзінде ана болу құқығынан осыдан 15 жыл бұрын айырылдым демеп пе әлде менен жаңсақ естідім бе мүмкін мына сәкеңнен де бар шығар ондай да сұмдықты естігенмін қысқасы еркек кінәлі келетін бір ауру бар ал өзінен сұрайын десем үш күннен бері меңсең күйде жүрген бұл сорлы ерте жатып қалған енді анау екі тажалға не деймін қысқасы батым, басым қатып кетті сонан ертесі күні кешке екі қызға өзім қоңырау шоқтым енді не істеймін дедім төбелерінен жай түскендей болды бастарын ұстап аңырап алды денсаулығың жоқ екен ғой саған енді жақсылап қаралу керек емделіп көр дейді қысқасы көңілдері құласыған қыздармен көп сөйлеспедім кіші қыз жылап қала берді үлкен қыз орнынан тұрып басқа бөлмеге кетті әрі қарай отыра бергеннен пайда жоқ бейне байланыс үзілді ал мына байсымақ басын ұстап жанымда отыр арағын қойғаны болмаса оң жаққа өзгеріп кеткен түгі жоқ бұған не дейсің соңғы кездері бұл сорлы да өз борышын ойымдағыдай өтеп жүрген жоқ мен де өзімді қатын сияқты сезіне бастаған едім бірақ бала болмайды емес болады Болған мен көпке бармай жүр негізі мына айтып отырғаным бұл үшінші еді міне міне бір жылға жетпей үшінші рет кімнен қарық салдым, кімген жамандық жасадым кімнің ала жібін аттап өттім білмеймін мен осындай жазамды алдым өйткені наурызда келген кіші қыз жетектеп алып мәскеуге ұшты сонда парып мен оқыған мықты бір дәрігерге көрсетті үш күн жүріліп барлық тексеруден өткенде үкім үмітімді түбегейлі үзді өйткені мұндай әйелдерде бір ғана мүмкіндік болады екен сен ол мүмкіндікті жіберіп алғансың дейді ендігі жолы эко немесе жасанды вакуум дейді ал жатырға бала бітіп оның жетілуі мүмкін емес ол миллионнан бірге бұйыртатын бақ қысқасы құлазыған көңіліммен жарымжан болып қайтып кеттім ендігі шешімді тек сәкең айтады сәкең емес мына екі қыз айтады осылардың бұйрығын күткеннен басқа малым жоқ осылайша тағы да төрт ай жүрдім жүргенде де жай жүрмей үлкен қызды күтіп тосақта жүрдім ештеңеге қолым бармады жұмыс жайында қалды үлкен үйден кетті сәкең де қатты деп кетті сөйтіп жүргенде қабағына қар қатқан үлкен қыз жетті әй шайға қарамай мамам саған айтты емес пе осындай боларын ескертті ғой не айтайын бетімді басып жылап отыра бердім енді ол әкесіне шүйлікті әкесіне не десін ол да ал біз жауап болмаған соң үлкен қыз шешімді өзі қабылдады тағы да бір жыл уақытыңыз бар қаралып емделіп көріңіздер күтейік онан соң әкесіне қарай жеке шапты маманың арманы емес пе жасыңыз болса кетіп барады енді өзіңізді ойлағаның үшін бізді білесіз біз қайтып келмейміз егер де өзіңіз шешім таппасаңыз біз сізді шетелге алып кетеміз ал шетелде жасы келген жеке бастыларға жұмақ жоқ ол жер жастардікі жастайынан барғандар ғана өзін жайлы сезінеді ал кәрілер қор болады сол үшін жақсылап ойланыңыз тым болмаса бір перзент сүйуіңіз керек мейлі ол қыз болсын ұл болсын бір ғана бала біреу ғана деп айтып салды мына сөзге еңкілдеп алып сәкен кетті жер тесіп шұқылап мен қалдым арадан көп өтпей үлкен қыз кетті қарайласын сіздерге көмектесін деп кіші қызды қалдырып кетті онымен де түк шықпады осылайша армандап жүріп алтай ай тағы өтті құрсақ құрғырдың көтеріле де қоймады енді бұлданып алған кіші қыз кетті әкесіне өкпелі үлкен қыз тіпті хабарсыз кетті қысқасы сәкең от пен судың арасында қалды менің де жағдайым мәз болмады өкініштен өртене жаздадым өйткені жеті ай ұл баланы құрсағымда көтеріп жүріп айрылып қалдым негізі солай боларын маған ескертті ескерткеннен не пайда ол кезде менен ес кеткен еді осылайша жыл толды Сүйтіп жүргенде ұры да жық боп хабарсыз кеткен үлкен қыз келді енді маған да сәкенге де кешірім жоқ оның бұйрығы бойынша әкесі бір шешім қабылдауы керек ал менің күдерім үзілгені сондықтан да жылап отырып жауабын бердім өйткені түсінемін жас емес қырық төртке келді содан қызы екеуі ауылдан анамды алдырды алдына ас қойып менің де жауабымды берді ақымақ басымай, қараңыздаршы қаланың қақ ортасындағы қымбат үйді атыма жазып берді су жаңа көлігінің кілтін қолыма ұстатты қысқасы қинала қинала қимай шығарып салды осылайша байлық қуған екі жылым өте шығып жүзі қара боп ауылға келдім алайда мен ауылда көп жүрмедім ай жүріп айналам тыныштағанда астанаға қайта оралдым сонан жасымнан арман болған асылбекпен табыстым сөзіміз жарасып жатты жұмысқа тұрып бәрі де мен ойлағандай бола бастады бірақ мына қымбат үйді әрі қарай тұру мүмкін болмады өйткені ай сайынғы төлеміне ақшамыз жетпеді мен жалақы мен асылбекте белгілі бір жұмыс болмады анда мында барып кейде ақшасын алса кейде ала алмай көп жүгірді соңында ақылдаса отырып бұл үйді сатуды ұйғардық қазақстандағы қағазстан дейтіндер бар ғой сыйға берілетін құжаттарды мені көп қинады өйткені бұл үйді сату үшін асылбектің атына өтуім керек екен сонда ғана сататын құқығымыз болады екен басқа жол жоқ заң солай ал ай сайынғы төлем күн санап өсе берді осылайша алтай жүгіріп әрең дегенде өткен бағасына сатып жібердік ал 24 мың долларды қалтаға басқан асылбек өзгеріп сала берді сенде көлік бар ғой маған да көлік керек жоқ дей алмадым көлігін әпердім онан сіңілім оқуға келді оны төледім ауылдағы тозығы жеткен үйді күрделі жөндеу қажет еді оны жөндедім соңында үпірімдеп жүріп бір бөлмелі пәтер алдым ал мен де бала болмайтынын білген асылбектің кикілжіңі көбейді сонан соң жыл жүрмей ол да қарасын батырды осылайша менің басымнан өткен үш жыл есімде ғана қалды ал алып қаланың атақты байларының бірі болсам деген арманым басымнан бұлбұлша ұшты міне оған да бір мүшел толып кетіпті бүгін сол өткен өмірімнің бәрі есіме түсті өйткені бүгін сәкеңмен тұрған үлкен үйдің алдынан өттім маңдайшасына үй сатылады деген тақтайшатыр. тұр тұла бойы мұздап сала берді іштей ғана күбірлеп бақыт тіледім үйіңде ұл құшағыңда гүл болсын сәке дедім сонан соң көз жасымды сүртіп тастап әрі қарай жүре бердім әңгіменің соңы қазақша контентті қолдап арнама тіркелуді ұмытпаңыздар ә, және достар осылай менің каналыма кірген кезде осы жерде плейсти деген бөлім бар Плейсте бөлімінде өте көптеген пайдалы видеолар ұлағатты нақыл сөздер аудиокітаптар қолөнер рецепттер бар одан бөлек қазақша әңгімелер жинағы бар осы жерден өзіңізге қысықты қазақша әңгімелер жинағын тыңдасаңыздар болады қазақша контентті қолдап арнама тіркелуді ұмытпаңыздар барлықтарыңызға мың алғыс